неге өйтіп отыр? Өмір ұтып қалып жатыр, типа екеуі бірдей клетка салып қояды ғой. Бірдей аяқтап көп ма? Жоқ, мынау емес, өмір мен бір басқа біреу ғой. Қалайсыздар? Қалдарыңыз қалай? Күтіп отырсыздар ма? Ал, мен жаңа ұмытып кетіппін ғой дальше. Күн ертең? Ага. Ага. О, күшті, ага. Дұрыс болды. Ага. Я. Все хорошо. Оған дейін сүрсе бұл... ертең шығып кету керек болып тұр ғой, да? Все. Я. Давай қалғанша жүресің ғой кіріп. Қалайсыздар? Біздің командамен жұмыстар деген бітпей жатыр ғой. Так, сәлематсыздар ма дейді. Сіз керемет жансыз дейді. Сіздер де өте кереметсіздер. Март айына денежный свет қандай дейді. Ақ түс. Динара ханым, сізді жақсы көрем дейді. Мен де сіздерді жақсы көрем. Атыраудан сәлем дейді. Фототерапия жасадыңыз ба? Өткенде төлем жасағанмын дейді. Төлем жасаған болсаңыз, сізге жасалған уақытында жіберіледі. По очереди жасалынды деп. Атық жалғыз өзі көмекшім үлгермейді. Бәріне бір күнде. Перизат деген қыз бар ма дейді. Ойбай, мынау қаяқтан келді? Зачем перизат деген қыз? Бізде перизат деген қыз жоқ, еркек адамдарға бізде орын жоқ. I'm sorry, давай до свидания. Шығарып тастадым. Прана өзімізге жасай аламыз ба дейді. Әрине өздеріңізге жасай аласыздар. Жалпы қалайсыздар? Қош келдіңіздер. Жаңадан қосылғандар бар ма араларыңызда? Сұрақтарыңызды осында қойсаңыз болады. Сәлематсыз ба, қалайсыз Динара ханым дейді. Өте күшті. Бүгін күн керемет болды. Прям Алматының погодасы сказкадегідей болып тұр ғой, да. Терезеден қарап қоям. Күшті қар жауып жатыр еді ғой. Терапия жасаған уақытымда. Қазір жауады. Қазір де ма? Күшті. Қолымды ұстап жүрші. Бақашқа жүрші. Бақал. Ақтау қаласына қашан келесіз дейді. Сәлематсыз ба, Динара ханым? Сәлематсыздар, қыздар, қалайсыздар? Ақтау қаласына, жалпы Ақтау сұрап жатырсыздар, я? Астана, Шымкент, Қызылорда, Ақтөбе, Қостанай. Кстати, Қостанайда маған ұсыныс жасаған. Қостанай қаласынан ұсыныс жасаған қыз бар еді. Сол қызға хабарласқым келіп отыр. Осы ұсынысы бойынша, осы март айының соңына қарата сол ұсынысын қабылдағым келіп отыр. Сәлематсыз ба дейді. Басқа қалаларға сіздерге жалпы жаз айында келемін. Енді сіздердің ұсыныстарыңыз өте көп болып тұрғандықтан, бұйырса апрель айын аяқтап алайық. Қазір март қой. Апрель айын аяқтап болғаннан кейін майға сіздерге бір барып келетін сияқтымын. Үйто санаулы қалаларға. Пранамен сахар емдеуге болады ма дейді. Я болады. Отзывты актуальныйды қарап шықсаңыз болады. Именно прана сахар туралы отзывтар бар. Давление өте күшті көмектеседі. И чакра шай майы, еще соны ішіңіздер, еще прананы алса, давлениеға өте күшті көмектеседі.
Ретрит Алматыда болады ма? Жоқ, қазірге ретрит Алматыда планда жоқ. Вьетнамда болады ретрит, естулеріңіз бар шығарда. 10 апрель күні Алла қаласа Вьетнамда болады. Сәлеметсіз бе Динара ханым, терапия 13.03 деген барлығы бір уақытта бола ма дейді. Я. Қайырымдылық жасап тегін ақысы жасап бере аласыз ба? Қиын жағдайда жүредім дейді. Общий терапияға қосылыңыз. Балиға қашан барасыз? Балиға апрельдің аяғында барамын. После Вьетнам. Прана деген не жалпы? Байқоңыр, ол қай жақ Байқоңырға? Жоқ, Байқоңырға келмеймін. Ұйқысыздықты емдеуге болады. Карта желанияны мен сіз жасай бересіздер. Қазір мен сіздерге сол аккаунтқа нелерін саламын. Инструкцияларын бәрін салам, сіздерге ақпараттар беремін. Так, жаңа бір сұрақ қойылды ғой. Ұйқысыздықты айттым. Прана деген не? Жалпы прана ол бізде. Жалпы прана ол не деген? Яғни энергияның аты прана ол. Біз энергияны прана деп атаймыз. Яғни эфир сақталмайды, қыздар. Энергияны біз қалай управлять етеміз? Өмірімізде сол прананы управлять етеміз, и біз өзімізге керектінің барлығын сол энергия арқылы аламыз. Звук жоқ дейді. Неге? Оралға вообще келмейсіз да дейді. Кеш жарық Оралға келесіз ба дейді. Оралға давайте. Оралға не істеңіздер? Балида ретрит өткізесіз ба дейді. Жоқ, пока Вьетнамда ретрит. Шайды ала алмай жүрміз ғой дейді. Не үшін? Не үшін ала алмай жатсыздар? Жалпы прана арқылы біз энергияның күшімен сіздің бойыңыздағы барлық жиналып қалған осознанно, неосознанно өкпе реніштеріңіз бар. Одан бөлек сіздердің қаншама жылдардан бой келе жатқан установкаларыңыз бар, қорқыныштарыңыз бар. Мағанда энергия бар ма дейді. Сол установкалардың барлығын сіздер энергияның күшімен бойымыздағы алып тастай аламыз. Динара ханым, сила қалғандары терпела дейді. Қазақстанға келуіңізбен дейді. Ойбай, камера ауысып кеткеніз. Маникюр айтыңызшы дейді. Кәсіпкерін ауыстыруға бір осы подъезден адамдар келіп тұршы. Сол қылғып бересіз ба дейді. Біз қазір 60 күнге келіп жатыр, ода кішкене қылғып бересіз ба дейді. Ама қашын мамле қағаз ойын ойнайсың. Болды, бар. Ане хабарындар. Қашын қағаз ойын ойнаймыз? Қағаз ойын ол не ол? Кеше тана дейсіз ғой кешегі. Потом ойнатам, сол кезде шақырам сені. Так, қыздар, жалпы хайп дейді. Хайп, зачем хайп? Звук бар, апанақ дейді. Маникюр айтыңызшы дейді. Айттық. Қайырлы кеш, Динара ханым, мен фототерапия алып едім жақында. Все тело ломит, голова болит, температура болып жатыр дейді. Нормально ғой? Сізде әдемі болғым келіп жүр ғой дейді. Это нормально, әдемі бола аласыздар. Қағаз ойын, қағаздың бетіп балаға таңдатқызып едім ғой, соны айтып тұр ғой. Қазір оразаға бір ақша шығаратын техника подарите, пожалуйста, нам дейді. Қашан келдіңіз дейді. Осы жақында келдім. Жалпы прана арқылы қыздар, жаңағы айтқанымдай, установкалардың барлығын бойыңыздан тазалауға көмектеседі, жолымыздан ашылуына көмектеседі. Біз білмейтін неосознанно, осознанно қабылдаған эфир, орнамай тұршы, бәрі не болып кетті. Фототерапия түсіндіресіз ба?
Доброй ночи дейді. Нұрбиға ханым, қалайсыз? Записаться на ретрит по Вьетнам дейді. Асимге жазсаңызшы, Асимге жазсаңыз ретрит бойынша сізге толық ақпарат береді. 775 786 59 57 менеджер деп жазып қояйын. Знаешь, қыздар, дауыс сіздерде. Лечение өтіп жатыр. Бізде ол после сіздерге терапиядан кейін негізі міндетті түрде жазу керек көмекшілерім, үлгере жатқан болу керек. Барлықтарыңызда после терапия шөту, жүрек айну, бас ауру, құсқыңыз келу, температура болу, желкелеріңіз тартылып ауырылу, это все нормально. После терапия сіздерде чистка жүреді солайынан. Жалпы прана ол көзге көрінбейтін энергия. Яғни энергия арқылы бойымызды тазалаймыз, қыздар. Ух ты, Арайлым, Вьетнамға жазылдық, бұйырса Вьетнамда кездесеміз дейді. Вау, қандай күшті! Біздің Вьетнам деген енді ерекше өтеді, потому что мен әрбір нәрсемді ерекше жасаймын. Болмаған дүниелерді жасаймын. Яғни біз Қазақстанда болмаған, жалпы сіздердің білетін әлемдеріңізде болмаған дүниелерді жасаймын. Яғни менің миымда шектеу жоқ. Яғни Алланың жаратылысын мен барлық жағынан қолданам, барлық жағынан көремін. Әрбір істеген ісімде от души, жан тәнімен беріліп тұрып жасаймын, соны 1000% алып шығуға тырысамын. Сондықтан бұл Вьетнам біздің ретритіміз енді Алла қаласа өте күшті болайын деп жатыр. И оған уже мен рилс онда еш нәрсе салған жоқпын, сторисқа айтылған жоқ. Соның өзінде уже орындар өте аз қалды. Пранаға арнайы білім дәрежесі керек пе? Мысалы, сөздік қорың жақсы болу, я болмаса қасиет, адам сезу, адам тани алу деген сияқты дейді. Жоқ жаным, менің сөздік қорым жоқ. Менің қасиетім бар, бірақ сіздердің де қасиеттеріңіз бар. Оған ерекше білім, ерекше дар, ерекше қасиет болу шарт емес. Барлық адам пранамен жұмыс жасай алады. Потому что барлық адамның қолында биоток бар. Барлық адамда қасиет бар. Просто оны аша білу керек, управлять ете білу керек, оны қолдана білу керек. Болды. Қашан терапия болады дейді. Білмеймін, қашан болатын. Қазір терапия бола ма? Жоқ, болмайды. Қазір бізде таныстық болады. Сіздерге терапия болады деген жоқпын. Прана оқиын десем, қолымнан келмейтін сияқты, бірақ қатты қызығамын дейді. Қызығып жүре берсеңіз, сізде 10 жыл уақыт өтіп кетеді. Бірінші рет естіп тұрмын ретрит туралы дейді. Я мен айтып үлгермедім, соның өзінде орындар толып жатыр. Пранада әртүрлі сеттерді көрсе не істеу керек дейді. Үш нәрсе істемейсіз, это сіздің сеттеріңіз ғой. Четверг техникасын жасап, 200 мыңға зат продала, прибыль 55 мың дейді. Молодец. Динара ханым, мен де сізбен Вьетнамға барам, өте қуаныштымын. Жұлдыз, өте қуаныштымын. Молодцы, вы вообще супер. Бізде Вьетнам енді ретритіміз Алла қаласа на высшем. Еще менің Вьетнам қаласында өтетін ретритімда ерекше болайын деп тұр. Енді оны тек қана жазылатын адамдар ғана біледі. Прана обучениесі қанша күн оқытылады дейді. Прана обучениесі ол онлайн, офлайн бөлінеді. Армандар картасын қазір жасаса бола ма? Я, қазір болады, сіздер жасай беріңіздер. 3 күні, 4, 5, прям күшті күндер жасасаңыздар болады. Тегін прана чатқа қалай қосылады? Жаңа прана сөзін жазасыздар. Егер қосылмай жатқан болсаңыздар, ол менен емес, ол сіздерден. Қараңыздар қыздар, сіздерге барат прана деп жазсаңыз, сразу ақпарат барат, сол ақпарат бойынша тіркелестерді автоматты түрде кіресіздер. Кіре алмай жатырмын деп маған, дайрекке, көмекшілерге жазудың қажет жоқ.
потому что ол сіздердің өздеріңізден болды. Қанша тұрады дейді. Менеджерға жазсаңыздар, сіздерге ретрит туралы барлығын айтып түсіндіреді. Сізде нақты миллионыңыз бар болса ғана ретритқа барыңыздар. Болды. Потому что ол барып келуіңіз, барлығы ішіндегі қаншама несі бар, жасайтын терапиялары бар, қаншама услугалары бар, гостиницаларыңыз бар, таңғы завтрактеріңіз бар, айта берсең өте көп. Одан бөлек сіздің карманный расходтарыңыз болады. Сол үшін жоқ дегенде сондай миллион сумма керек сіздерге. Армандар картасын поштамен салып жіберіпті. Енді поштамен салып жіберсе алсаңызшы енді. Сосын алғаннан кейін жазасыз, мен алдым деп. Сосын чатқа қосады, сол чатта айтылады сізге. Эфир сақталмайды. Не істейсіздер эфирді сақтап? Моменте болып отырып кірсеңіздерші. Жалпы өздеріңіз қай қаладансыздар? Менде қазір Қарағанды, Қостанай ұмыт қалдым. Либо Қостанай, либо Қарағанды қаласынан ұсыныс түсті. Өте керемет ұсыныс түсті. Сол ұсынысты қабылдайын деп жатырмын. Ал басқа қалаларға осы ненің соңында барсам ба деп отырмыншы. Наурыздың соңында ала қаласа. Ал басқа қалаларға ала бұйыртса майдан бастап барамын. Динара ханым тегін прана оқыту туралы толық ақпарат беріңізші дейді. Ол толық ақпараттың бәрі бар ғой сіздерде. Сол чатқа қосылыңыздар да күтіңіздер, сол жақта беріледі. Я. Ұмытып қалдым. Қарағанды либо Қостанай. Қыздар, Тараз қаласы, Шымкент қаласы, Ақтөбе қаласы, Атырау қаласы және де Ақтау қаласы, Астана қаласы. Осының барлығына сіздерге май айында. И то ішінен қай қалаға ұсыныс көп түседі, сол қалаға ғана барамын. Болды. 2-3 қана бұрынғыдай 6-7 қала, 8 қалаға подряд жүрмеймін. Чатқа қосыла алмасаңыз, ол сізден болып тұр. Басқаның бәрі қосылып жатыр, ол сізден. Жалпы прана арқылы оны өздеріңіз үйрене алсаңыздар да, терапиясын, фототерапиясын алсаңыздар да, онлайн терапия алсаңыздар да, ол өте күшті сіздерге көмектеседі. Давайте қыздар сұрай бермейміз. Астана, айтып отырмын ғой, Астана, Атырау, барлығы, Ақтөбе, Ақтау, Шымкент, Тараз, Қызылорда, сіздерге тек қана жазда келемін. Оған дейін сіздер онлайн жазылып алсаңыздар болады. Яғни онлайн видео арқылы болады бізде. Немесе фото арқылы болады. Кез келген сіздің өкпе реніштен, қорқыныштан арылуға болады. Және де сенімсіздіктен арылуға болады. Энергия төмен болса, соны көтеруге, аураңызды тазалауға, бойыңыздағы 7 чакраңызды ашуға болады. Басқа да сіздің санаңыздағы неше түрлі негативтармен жұмыс жасауға болады. Прогноз айтасыз ба сіздің ұтыстан ұтқан дейді. Гүлжан, сіз ұтып бедіңіз, соларды жіберіп тастайым. Саламатсыз ба, телеграмда техника өте аз, мен четверг жасайтыны жасағым келеді дейді. Четверг жасайтыны ол менің немде ғой, инстаграмымда ғой жандарым. Инстаграмма жаңадан келген болсаңыздар, сіздерге бір үлкен менің шын нем айтатын нәрсем, актуальныйды бірінші асықпай қарап шығыңыздар, нелер бар екенінші. Актуальныйды қарап шығыңыздар. Актуальныйды болғаннан кейін астына потихоньку посттар мен рилстарға түсіңіздер. Ол жерде былай техникалар жеткілікті. Прана туралда айтылған жеткілікті. Пранадан отзывтар, биоэнергетикадан отзывтар. Осы Алматы қаласында өткен ретриттарымнан қаншама болған нәтижелердің барлығы сол актуальныйда бар.
Обучение өткізесіз ба дейді. Я. Кеш жарық чатқа қосылдық дейді. Рахмет сізге осындай мүмкіндік сыйлағаныңызға дейді. Я, бергеніңізге. Телеграм қалай тіркелсек болады дейді. Обучение өткізесіз ба? Я. Жалпы өсем, өзгерем деген адамдарға мүмкіншілік өте көп. Сіздерді дәл қазір не мазалап жүр, айтыңызшы? Косолек терезені жапшы, пожалуйста, қызым. Прана сөзін дайрекке жібересіз. Енді қараңыз, сенімсіздік дейді. Мына жерде қараңыз, жолымды қалай ашуға болады? И сенімсіздік, и кредит мазалап жүр деп тұр. Осы үшеуіне жауап берейік. Сенімсіздік ол біздің мына жерімізде тұрады. Динара ханым массажбен прананы оқып бірге жасаса бола ма? Мынау болады. Мен өкпелшімін дейді. Перзентті болуға. Перзентті бізде енді Алланың қалауымен, оны Алла беруші ғой бізде. Ұрпағымыздың жалғасуы біздің ата тегімізден келе жатқан нәрселер да, қыздар. Давайте мен комментарияны өшіре тұрмасам, аты ойым шатырып кететші. Прана мен пронаяманың айырмашылығы бар ма дейді. Пронаяма ол мүлдем бөлек нәрсе. Қандай жатқа қосылып жатсыздар дейді. Давайте сенімсіздікті мен сіздерге айтайын, я. Депрессия, апатия, я оның барлығын потом айтам. Сенімсіздік біздің мына чакрамызда орналасқан. Неуверенность, да? Яғни бұл нәрсе бізде жабылып қалғанда адамның таланттары ашылуы өте қиын болады. Бұл қандай адамдарда жабылып қалады сенімсіздік? Өте ақкөңіл адамдарда жабылып қалады. Яғни егерде сіз өте ақкөңіл болатын болсаңыз, адамдардың көңіліне көп қарайтын болсаңыз, всегда жоқ деп айта алмайтын, яғни я деп айтатын болсаңыз, сонда біздің көбінде өзімізді бірінші емес, өзімізді екінші орынға қойған кезімізде бізде мына 5-ші чакрамыз жабылады. Бұл 5-ші чакра бізде жабылған кезінде сенімсіздік пайда болады бізде. Түсініп тұрсыздар ма? Яғни бұл сенімсіздік пайда болған кезінде біз қанша білім алайық, курстар оқиық, сол нәрсені не істейміз? Алып кете алмаймыз, өзімізге неуверенно, миымызда миллион білім бар болып тұрса да, бірақ сіз сенімсіз болып тұрасыз. Яғни өз-өзімізді жауып тастайтын боламыз, я. Енді қараңыздар, жаңа екінші сұрағы қандай болды? Өкпе реніш деді. Жолым болмай жүр деді, я. И сосын одан кейінгісі кредит деді. Енді жолым болмай жүр деген адамдар, сіздің жолыңыздың болмауына кім кінәлі білесіздер ма? Тек қана сіз өзіңіз кінәлісіз. Болды. Басқа ешкім емес. Біз айналадағы адамдардың барлығын кінәлі санаймыз. Сол адамдарды кінәлі деп отырамыз. Барлығына кінәлі ол біз өзіміз. Жолымыздың болмай жүргеніне де біз кінәліміз. Жұмысымыздың жүрмей тұрғанына да біз өзіміз кінәліміз. Қарыз кредиттің болып тұрғанына да біз өзіміз кінәліміз. Не үшін? Потому что біз не істедік? Ренжу арқылы жолымызды жауып тастадық. Содан кейін біз айтамыз, біздің жолымыз болмай жатыр дейміз. Егерде сіз қайда кешіктіңіздер, ешқайда кешікпедіңіздер. Егерде сіз біреуге ренжідіңіз ба, бітті батима. Сіздің жолыңыз жабылады. Прям аяқтарыңызға кісендер түседі. Осыны, қазір мен айтатын нәрсені жақсылап жаттап алыңыздар. Прям жақсылап жаттап алыңыздар. Егер сіз біреуге ренжісеңіз, ол өкпе реніш сіздің мына жеріңізге келеді. Ішіңіздегіні айта алмағанда ол обратно өксік болып тағы да осы жеріңізге жиналады. Ал өкпеңіз, мына жерде өкпе ренішіңіз көгеріп кетті, өксігіңіз қарайып кетті. Получается, бізде не деп айтады қазақта? Өкпесі қара қазандай деп атайды. Я?
өкпесі қара қазандай екен дейді. Яғни бізде қара қазан қандай? Өте үлкен. Өкпенің тұсы арқамыз ғой. Мына үлкен қара қазанды біз арқалап аламыз. Яғни оны арқалап алғанда біз не істейміз? Кімде қазір айтыңыздаршы, қайсыңыз шаршап жүрсеңіз, энергияңыз жоқ, жата беретін болсаңыз, әрбір істеген ісіңізді ертеңге қалдыратын болсаңыз, таңертең тұрғанда шаршап, әлсіреп, ұйқыңыз қанбай, ұйқысыздық болатын болса, жалқаулығыңыз, еріншектігіңіз ұстап жүретін болса, сондай адамдар бар ма? Айтыңыздаршы. Я, шаршап жүрміз, я, энергиямыз жоқ, я. Жата береміз, еш нәрсеге желаниямыз жоқ, бір істі ертеңге қалдыра саламыз. Оның бәрі неден? Оның барлығы сіздің арқалап жүрген қара қазаныңыздан, яғни өкпе ренішіңізден. Вот, барлығыңызда сол. Сіздің энергияңыздың жоқ болғанына біреу кінәлі емес, сіз өзіңіз кінәлісіз. Осындай бәрімен де бар дейді. Я, шаршап қорқып жүрем дейді. Қорқынышты да айтам қазір. Оған да келеміз. Сіздер мына өздеріңізбен энергиямен жұмыс жасауды, 7 чакрамен жұмыс жасауды, өз энергияларыңызды управлять етуді үйреніп алсаңыздар, енді сөзім жоқ бар ғой, өз-өздеріңізбен қалай жұмыс жасайтындарыңызда. Ухти, бар дейді, мен сондай болғам дейді. Сіздің терапиядан кейін өзімді жинақтап алдым дейді. Өте қуаныштымын. Мен 13-тегі сабаққа жазылдым, әрі қарайда офлайн оқуға ниетім бар. Алла қаласа, Асима ханым. Абысынымның өкпесі қара қазандай болады да жүреді, 20 жыл асты, байымады, қанша тапса да дейді, я. Близко сердце принимаю, ат егер энергетический вампир болсашы адам. Скандал шығарса, алшақ болғың келеді ондай адамнан дейді. Мен ренжулімін, ол ренішті өшіріп тастай алмаймын. Қалай өшірсем болады? Не үшін өшіріп тастай алмайсыз? Не кедергі? Сізге жақсы ма сол энергияңыз жоқ, қарызға кіріп, энергияңыз жоқ болып, шаршап жүргеніңіз, жолыңыздың болмай жүрген жақсы ма сізге? Я, қазір жасасаңыз болады. Спасатель қосам постоянно. Вот сол самый ең бірінші минус спасатель болу. Жертва болу это нормально, спасатель болу өте минус нәрсе. Негативті көп ойлаймын, неден қоя алмаймын, соны ойлап нервный болып жүрем дейді. Осы қазір эфирдің соңында негативтан арылу техникасын айтам, сіздерге есіме салыңыздар, я. Эфир жаңа ғана басталды. Оқти, мен сізден сеанс алғалы жақсы болып жатырмын ақырындап дейді. Өте қуаныштымын. Шымға келінші дейді. Я, кіріңіз. Прана бола ма дейді. Жоқ, бүгін болмайды. Кеш жарық. Енді шаймай браслет алсам дейді. Я, ала қойыңыз. Күшті ғой, фототерапиядан кейін түсімде мұрнымнан көп қан шықты деп, өте күшті. Астанаға келмейсіз ба? Жазда келем.
Динара фототерапиядан кейін 1-2 күннен кейін сол қолым көтерілмей ауыратын. Басылып қалды, 1000 алғыс дейді. Ухти, өте қуаныштымын. Ем болсын, кім фототерапия алса да, кім онлайн, офлайн терапия алса да. Өте қуаныштым, ем болсын. Прана Аллаға серік қосу емес па дейді. Я запрос болады, соны түсіндіресіз па дейді. Так, мынаны қайтып өшіреді. Мен осын бір ұқпаймшы. Комментарияды өшірудіші. Десең я. Тауып алайын қазір. Өкперенішті өшіретін техника берінші. Өкперенішті тек қана не істейсіздер? Энергияның күшімен чистка алып, санадағы бүткіл нәрселердің барлығын алып тастау керек. Білейін, қыздар, мен өшіре алмаймыншы осыны комментарияның. Мен терапия алсам жолдасыма көмек болады ма? Жұмысы жүрмей дейді. Жалпы мынандай нәрсе бар, қыздар, қазір кішкене жазбай тұрыңыздар, а то мен шатасып кетеді ойымша. Қараңыздар, сіздер терапия алған кезіңізде, яғни сіз терапия алдыңыз ба, үйіңізге барғаннан кейін сіздің отбасыңызға сіздің энергетикаңыз нұр шашырап тұрады. Ең близкий адам кім? Күйеуіңіз, бала-шағаңыз, немесе мама-папаңыз, немесе сестренка, жаңағы сестраңыз деген сияқты. Сол адамдарға сіздің энергетикаңыз беріледі, сол арқылы ол адамдарда да өмірінде өзгерістер болады. Оған дәлел мен актуальныйды тоже көріп шықсаңыздар болады. Қаншама адам жаңағы әйел алған, күйеуінде күшті жұмысқа кіріп кеткен, машинасын сатқан, зарплатасы өскен, жаңағы жұмысқа тұрған деген сияқты. Немесе мамасы алған, баласы күшті жұмысқа кірген, баласында жақсы жаңалықтар, қызында күшті өзгерістер болды деген сияқты өте күшті әсерлерін бөліскен болатын. Дәл бұл осы дәлелденген нәрсе. Яғни сіз келіп алсаңыз, сіздің отбасыңызға да оның көмегі тиеді, сіздің отбасыңыздағы барлық адамдарға оның көмегі тиетін болады. Мен алдым сізден фототерапия, мен браслет, чай, май, керемет дейді. Өте қуаныштымын. Енді қараңыздар, жаңағы сұраққа жауап беріп кетейін. Прана дінге қайшы емес па деген нәрсеге. Қай жағынан қайшы? Мен о нәрсені түсінбеймін. Потому что энергия, бұл жерде энергия дінде де бар нәрсе. Сен исламыңда да бар нәрсе, басқада да бар. Энергия ол дінге бөлінбейді. Энергия ол исламға бөлінбейді. Энергия есть, ол энергия. Яғни чистка болды. Бұл жерде қолдың биотогы арқылы энергияның күшімен адамның бойындағы көзге көрінбей тұрған, жолында кедергі келтіріп былай жабық тұрған барлық қара негативтерден арылу. Сен жаныңды, тәніңді, сенің медицина емде алмайтын нәрселер болады. Ол сенің тәніңде қаншама блоктар болады. Сол блоктардың барлығын кім емдейді? Например, сіздің бізде бір кісі болды, жүрегі ауыратын. Қайта-қайта больницаға бара. Осы Инстаграмнан звондайтын адамдарды бар ғой, шын айтам бар ғой. Түсінбеймін оларды шы. Сол йогаға кіріп кеттің деп айтып жатыр кейбір адамдар білгіштерде. Айта берсін. Білгіштер білгішсімақ болып отыра берсін. Мен кезінде биоэнергетикамен айналысқан кезімде елдің бәрі маған күлген. Чакра-макра деп. Қазір чакраны менен артық ешкім білмейді. Мен өзімді жасадым, қаншама адамға, 30 000-нан астам адамға көмектестім. Әлі де көмектесіп келе жатырмын. 500-ден астам шәкірт оқыттым. Әлі де оқып келе жатырмын. Не только өзім қаншама қыз-келіншектерге өмірін өзгертуге көмегін тигізіп жатырмын да. Сол күлген адамдар сол низкий этапта әлі отырды. Динара не істеп
менеджерға жазасыздар чаймай алу үшін. Мен екінші аккаунттан кіріп автоматты түрде андағын өшіріп тастамасам, біреу инстаграмнан қайта звондап жатыр қойшы. Сосын отыратын байқамай басылып кетіппі депші. Так, бұны қалай блокқа қояды болды. Все, блокқа қойып тастадым. Біреме секрет уже звондап тастады шы. И прананы да алғаш мен Қазақстанға алып келген кезімде ешкім даже прана не екенін, энергия не екенін білмеген адамдар. Сен қуып жүрсін деген маған. Еще мен прананы оқып келемін да Турциядан. Индияға кетіп қалам о демалысқа шы. Индияға кеткен кезде елдің бәрі ойлаған ғой. Потом енді ситуация солай болды да, мен Турциядан оқып келдім. Стамбулға бардым, Стамбулдан Мерсин қаласына бардым, Мерсин қаласынан оқыдым, и Алматыға келдім. 2-3 күннен кейін мен Индияға кетіп қалдым. Бірақ Индиянікі менікі до этого пландастырып тасталған болатын да. Индияға барып келіп, сосын бар уже мен обучениеме, практикама кірістім, ойын сабақтарыма деген сияқты терапияма. И сонда елдің бәрі оны ойлаған, что мен Индиядан оқып келді депші. Мен Индияға демалуға барып келдім депші. Бұл аты прана деп Индияның сөздері болуы мүмкін. 7 чакраның сөздері ол Индияның сөздері болуы мүмкін да. Бірақ біз ол жерде Индия сияқты бір нәрсеге табынып, бір сиырға, бұқаға табынып, ботқа табынып, онда еш нәрсе істеп атқан жоқпыз ғой. Қазіргі тілмен айтқанда Алламен байланысу. Яғни адамның бойындағы бүткіл нәрсені Алланың жаратылысына жібереміз. Потому что оны кім жаратты? Алла жаратты. Сенің эмоцияларыңды кім жаратты? Алла жаратты. Ол жерде сенің артық эмоцияларың бар да, ол сенің тәніңе керек емес нәрселер. Оларды алып тастағаннан кейін орнына не керек? Алланың саған деген шексіз, шартсыз махаббаты керек. Сол нәрселерді бойыңа құю керек. Әрбір цветтері бар чакралардың. Әрбір энергия өзінің атқаратын рөлдері бар. Біздің бойымыздағы 7 чакраның. Яғни бұл жерде сүре айтылып тұрады, өзінің айтылатын сөздері болады, я. Адамның бойындағы ата тектен келе жатқан қайғы, қасірет, қарғыс, бойдағы дуа, тіл, көз, сөз, сиқыр, сущностар, негативтер, қорқыныштар, өксіктер, өкініштер, ашу, ыза, кек, қарыз, кредит, аурулар бар. Көрдіңіз ба, адамның бойында қандай нәрселер бар, я? Ол мен айтқан қаншама, айтылмаған қаншама. Соның барлығын адамның бойынан алып тастауға чисто энергияның күшімен жасалынады. Қолдың биотокпен энергияның күші. Энергия ол не? Прана. Прананы біз управлять ету арқылы ғана жұмыс жасайтын боламыз. Адамның байланып, шиеленісіп тұрған жолдарының барлығы ашылатын болады. Оның 7 чакрамен жұмыс жасау ол бір бөлек нәрсе. Мына аурамызбен жұмыс жасау ол бір бөлек нәрсе. Біздің санамызбен жұмыс жасау ол бір бөлек нәрсе. Энергиямызбен көтеріп жұмыс жасау ол бір бөлек нәрсе. Біздің тәнімізде қалып қойған блоктар бар. Тело помнит все дейді ғой. Яғни біз кез келген нәрсені ұмытқанымызбен, бірақ біз теломыз еш нәрсені ұмытпайды. Қаншама жылдар өтсе де теломыз сол нәрсені сақтап отырады. Көрдіңіздер ма? И араға уақыт салғаннан кейін бір сондай ситуацияларды көрген кезінде, немесе бір нәрсені жасайын деп атқанда, сол теладағы жараның орны бізге қайтадан триггерімізді ойнатып тұрады да, яғни есімізге түсіріп тұрады. И содан біздің батылдылығымыз кетіп қалады. Яғни біз уже қорқақтап бастаймыз. Уже біздің сенімсіздіктеріміз артып бастайды. Көрдіңіздер ма? Енді өкпе ренішті біз әшейін тілмен мына бергі жағымызбен ғана айтамыз. Өкпе ренішті біз ладно кешірдім дейміз, ладно ұмыттық дейміз, я. Ешқашан біздің түбімізге дәні егіліп кетеді сол нәрсенің ше. И сол үшін де мынау менің 7 чакра шайым десең, қараңыздар, өкпе реніш деген нәрсе сенің түбіңе жететін нәрсе. Ол бір. Сосын ұят деген нәрсе. Осыны жақсылап, жаңадан мен бұрыннан айтам, жаңадан қосылған жандар, осыны жақсылап жаттап алыңыздар. Ұят деген нәрсе сенің түбіңе жететін нәрсе. Ұят деген нәрсені қай кезде қолдану керек? Айтайын ба сіздерге? Когда сен өзіңді дамытуға
жігеріңді салмаған кезінде, сен өсуге, жұмыс жасауға ер жігеріңді салмаған кезінде, тәуекел етпеген кезіңде, оқымаған кезіңде, дамымаған кезде, вот сондай ұят болады. А біз не істейміз? Біз қазір екінің бірін үйтпесе ұят болады, көмектеспесе ұят болады, жағдайын жасамаса ұят болады, артық сөйлесе ұят болады. Ондай емес. Ұят болады деген нәрсені орнымен қолдануымыз керек. Осыны жақсылап біліп алыңыздар. Егер сен білім алмасаң, немесе сол алған біліміңді дамытпасаң, сол біліміңді дамыту арқылы сен ақша таппасаң, немесе сол біліміңді сен адамдарға беріп пайдалы болмасаң, вот сондай ұят болады. Ең адамдардың қателігі. Ал бізде ол адамдар не істейді? Ұят болады деген мына жеріне алып келіп алады. Мына жерде біздің ұят болады. И сосын не істейміз? Қазір бір нәрсе айтсам ұят болады. Бетіне келіп сөйлесем ұят болады. Өз ойымды айтсам ұят болады. Тағда не? Жалпы ұят болады деген нәрселер өте көп. И ол біз адам ішімізде сақтап ұят болады, айтпайым деген сайын біз не істейміз? Мына жердегі талантымызды жоққа шығарамыз. Яғни өзімізді мына кісендер қойып тастаймыз аяқтарымызға. Осы ұят болады туралы нәрсе, тағы бір нәрсе айтып кетейін сіздерге. Живой мысалды айтайын, иә. Бізде Құдайберген Димашты бәріңіз білесіздер, иә. Оның өмірбаянын да білесіздер, иә. Қалай дамыған да білесіздер, иә. Вот, соны мысал ретінде кім айта алады? Айтыңыздаршы. Құдайберген Димаш біздің Қазақстанға жаңағыдай әндердің бір айтылатын нерсіне шыққан кезінде айқайлап дауысын шығарып айтты ғой. Жаңа бүткіл даусымен деп тұрып айқайлап өнерін көрсетті ғой. Сонда не істеді біздің жюрилер? Ұялмайсың ба деді. Мына айтып жатқан даусыңнан ұялмайсың ба? Мынау не қызға ұқсаған шәңкілдеп деді. Мына образың не сенің деді. Мына шашың не сенің, мына стилің қандай, көзіңе тағып алған әшкейің қандай деп, мына шашың қандай сенің деп, бүткіл басынан аяғына дейін анан ұят болады деп бүйтіп тастады. Жерге қадап тастады. Даже мына айтып жатқан өлеңіне дейін ұят болады деп бүйтіп басып тастады. Ұялмайсың ба деп. Ол не істеді? Тәрбиесінің арқасында, көрдіңіздер ма? Қайда жатыр тәрбие? Осылай тұрды. Деді. Иә. Бұл жерде мынандай нәрсе бар. Мынау тағы да айтам сіздерге. 5-ші чакра, иә. Бұл сенімділік, уверенность мына жердеші. Өзіңнің таланттың ішкі халін қой, сен өзіңе уверенный болып тұр да, ол мына нәрсесіне. Адамдардың ойы емес, сенің ойың маңызды бірінші. Адамдардың ойын, ақылын тыңда дейді, керегіңді ал дейді. Бірақ олардың айтқанмен жүрме деген нәрсе бар да бізде заңдылықташы. Потому что сен өз қалауыңмен жүруің керексің. Ол не істеді? Ұят болады. Бізде сразу ұят болады десе, бүйтіп, ұялып, бүйтіп, кірерге тесік таппай сөйтіп жүреміз. Болды, келесте выступать етуге, все, бітті, сенде бет жоқ. Шыға алмайсың өзіңді деген ұят болады деп жерге кіргізіп жібересің. Оның тәрбиесінде осылай тұрды. Бірақ өзінікін деген жасады. Бәрбір сол дауыспен, сол әнмен, сол имиджбен барды. Қытайға барып ән айтып не істеді? Әлемге әйгілі болды. Мынау талант. Таланттан ұялған жоқ. Ол сөйлей алды, ол айта алды, ол көрсете алды. Ұят болады дегеннен жабылып қалған жоқ. Біздердікі қазекеңдер ұят болатыны орынсыз пайдаланады просто. Кез келген жерге ұят болатыны қыстыра береді. Сен өзіңнің о талантыңды шығармасаң, айтпасаң, көрсетпесең, вот сонда ұят болады. Сен өз ішіңдегі қабілетіңді шығармасаң, адамдарға пайдалы бола алмасаң, вот сонда ұят болады. Соны қолдана білмейді. Құдайберген Димаш не істеді? Пожалуйста, әлемге әйгілі болды. Таланты оны әлемге әйгілі етті. Атақ-даңқ берді. Атақ-даңқ оған не істеді? Адамдардың махаббатына бөледі. Адамдардың махаббатын не істеді? Оған молшылықты алып келді. Көрдіңіздер ма? Ал сол кезінде ол ұялып қалған кезінде, қайтып екінші шықпай қалған кезінде бұндай дәрежеге жетпес еді. Дұрыс па?
Назюк Асемнен сұрай қойшы, пожалуйста. Саған толық түсіндіреді. Үш мына жоғарыда жазған запростарына қарағанда оған үзбей 3 сеанс алу керек. Вот, көрдіңіздер ма? Так, не жазып жатсыздар? Прананы үйренсек, балдарыма рұқсатымен жасау керек па? Сыртынан жасауға болады ма дейді. Кімге қалай жасау керек, не жасау керек, оның барлығы мен сол сабақта айтамын сіздерге. Вот, мына кісі дұрыс айтып тұр, қараңыздар. Дінмен жатастыратындарды түсінбеймін дейді. Прана ол энергия ғой, даже энергия болмаса намазды оқи алмайды ғой дейді. Вот дәл солай ғой. Энергия прана тазалыққа үйретіледі. Прана таза ниетке үйретіледі. Прана тек қана сенімге үйретіледі. Көрдіңіздер ма? Бұл жерде ол асып түспесе, одан кейін емес нәрселер, да. А Пашка мне всегда говорил, что у меня на руке есть биоток, дейді. Постоянно ток соғады да тұрады. Как думаете, дейді. Нормально, думаю. Менде жиі ток соғады, ол неге розетка басқада нәрселерде дейді. Ол энергияның көптігі, энергияны пайдалану керексіздер. Сіздердің миссияларыңыз, жалпы, өйстіп жақыннан отырайыншы десең, сіздердің өздеріңіздің миссияларыңыз сол энергияны шығару, адамдарға көмектесу, пайда беру. Офлайн мастер-класс болады ма тағы да дейді, я. Прана жай биоэнергетикадан қандай айырмашылық дейді. Прана мен биоэнергетиканың екеуінің айырмашылығы жасайтын техникасында. Прана оның атасы, биоэнергетика оның балалары. Әлі де білмейміз ғой, бірақ сенем күшті болатына дейді. Аха. Кредит жол болмауды айтыншы. Не үшін адам кредитқа кіріп кетеді? Не үшін қарызға кіріп кетеді? Әйел адамдардың қарызға ең бірінші кіріп кетуінің бірден бір себебі, ол мына ақша каналының жабылуы. Ақша каналы мына жерде. Мен сіздерге жаңа мынаны айттым, талантты. Бұл сенімділік, бұл жаңа уверенность дедім, ішкі халіміз дедім, ішкі көңіл күйіміз дедім. Егер де біз ақ көңіл болатын болсақ, нормасынан тыс адамдарға я деп айтатын болсақ, ят болады дегенді көп қосатын болсақ, всегда жоқ деп айта алмайтын болсақ, бітті, сіздің талантыңызды жауып тастайсыз деген сөз. Всегда ят болады мен жүретін болсаңыздаршы. Ал ақша каналы ол өкпереніш мына жерде. Ақша каналы мына жерде. Ақша каналы, қараңыздар. Мәселен, неге жазбай айтып қойсам, астына жазып тастапсыздар ғой, үстінде бір жерде тоқтап қапты ғой. Қайта сол жақсы болды, көрмеген сөйлеп алғанымша тоқтауыз, аты ойым шашырап кетеді. Ақша каналының ең бірінші әйел адамдарға жабылып қалуы, бұл жерде жалпы бізде не бар? Асқазан каналында ақша бар, байлық бар, несібе бар, молшылық бар, карьерный рост бар, жұмыс бар, үй бар, машина бар, путешествие бар. Барлығы байлықтың барлығы мына жерде. Мына асқазан тұсында біздерші. Енді қараңыздар, бұл ақша, ризық несібеміздің барлығы осы жерде. Енді оның минус жақтары қандай болады? Минус жақтары бізде, мен зарядкам өшіп жатыр. Минус жақтары қарыз кредитқа кіріп кету, жолымыздың болмауы, жұмысқа кіре алмауымыз, банкрот болуымыз, жұмыстан шығып қалуымыз, тағы да не бар? Десең, нормально тұр ма? Көрініп тұрмын ғой да, то біраз ішіне сақ қойым десең. Қарыз кредитқа кіріп кетуіміз, жолымыздың болмауы, ақша каналымыздың жабылып қалуы, банкрот болуымыз, мошенниктарға алданып қалуымыз, не таңдаймын?
проценттерге кіріп кетуіміз, займдарға кіріп кетуіміз, алтындарымызды ломбардқа өткізіп тастауымыз, жұмыстан шығып қалуымыз, оның барлығы мынау минус. Жұмысымыздың жүрмеуі, клиенттеріміздің келмеуі, үй ала алмауымыз, машина ала алмауымыз, путешествияға шықпауымыз барлығы мынау. Яғни ақша каналы жабылып қалды деген сөз. Түсініп тұрсыздар ма? Ақша каналы жабылып қалды деген сөз. Ал енді бұл не үшін ақша каналы бізде жабылып қалады? Осыны көрдіңіздер ма? Әйел адамдарға бір бөлек, еркек адамдарға бір бөлек жұмыс жасайды. Получается, әйел адамдарының жақсылап құлақтарыңызға іліп алыңыздар. Осыны жақсылап заметкеға жазып қойыңыздар. Әйел адамдары ең бірінші ол әкесімен отношения. Сол жақсы болмаған кезде біз сондай минустарға кіреміз. Екіншісі, ол бізде өсек айтуымызда, біреуді жамандауымызда, біреуді ғайбаттауымызда, біреудің ақысына кіруімізде, біреуді жаңағыда обсуждение жасауымызда. Көрдіңіздер ма? Егер сіз ана адамның келбетін айтсаңыз да, немесе күлкісін айтсаңыз да, сөйлеген сөзін айтсаңыз да, ернін айтсаңыз да, бітті. Сіздің ақша каналыңыз жабылады. Потому что әрбір нәрсенің ақысы бар. Біз ол адамның ақысына кіріп тұрмыз. Біріншіден, біз ол адамның ақысына кіріп тұрмыз. Екіншіден, біз Аллаға күмән келтіріп тұрмыз. Потому что ол адам да тоже Алланың жаратылысы. Алла оны қалай жаратты? Шексіз мейіріммен жаратты. Ерекше қылып жаратты. Бір-біріне ұқсамайтын қылып жаратты да. Мені сізді бір-бірімізге ұқсамаймыз ғой. Ерекше мейіріммен жаратты ғой. Әрқайсымызға жеке ерекше не берді, мінез берді, ерекше талант берді, құндылықтарымызды берді. А біз не істейміз? Айдаладағы біреуді қарап тұрамыз да, мынау не пәле киіп алған деп айтамыз. Мынау деген қалай-қалай күледі деп, тамақ жегенде қалай-қалай жейді, мына сөйлегенде қалай-қалай сөйлейді деп айтамыз да. Яғни біз не істеп тұрмыз? Біріншіден ол адамның ақысына кіріп тұрмыз. Біз не имеем права ол адам туралы өйтіп айтуға? Екіншіден Аллаға шек келтіріп тұрмыз. Сен қалай-қалай жаратқансың да пендеңді деп тұрмыз да, көрдіңіздер ма? И ол нәрсе біздің ақша каналымыз ақысы ғой, біз ана адам ақысына кіргендіктен ақы біздің нар жағымыздан кете береді. Және де мынандай нәрсе бар. Сіз ғайбат айттыңыз, немесе біреуді жамандадыңыз, немесе біреу туралы өсек айттыңыз, и үйіңізге келесіз. Үйіңізде краныңыз істемей қалады. Просто үйіңізде краныңыз істемей қалды, немесе светіңіз күйіп кетті. Оны өшіру үшін де, оны жағу үшін де, оның анаусын ауыстыру үшін де ақша ғой. Вот ақша. Сіз бұлай өсек айттыңыз, энергия яқтан үйіңіздегі заттармен сіздің ақысын алып жатыр. Сіз өсек айттыңыз, жолда келе жатырсыз, штрафқа түсіп қаласыз да. Немесе өсек айтып біреуді ғайбаттадыңыз, жолда келе жатырсыз, аяғыңыз сындырып аласыз. Немесе үйге келесіз, балаңыз ауырып қалады. Немесе машинаңыз біреу соғып кетеді. Немесе краныңыз істемей қалды, немесе үйіңіздің ручкасы істемей қалды. Көрдіңіз ба? Дәл солай. Егер де қазір кімде қандай қарыз, кредит бар, кімде қарыз бар, кімде не нәрсе бар, бірінші очередь өзіңізден істеңіз. Кімді мен обсуждение жасадым, кімді осуждение жасадым, кімді ғайбаттадым, кімді жамандадым, кімнің біреу туралы бір нәрсе, кімге не айттым деңіз. Сразу сол мезетте сіз өзіңіз тәубеңізге келіңізші. Потому что ана қарыз, кредит, ол бір андай бір болото ғой, яма ғой. Сен бір рет анаған кірдің ба, анау сен тын тарта береді. Сен шығуға талпынған сайын, наоборот, сен кіріп атсың да. Ана қарыздан шығам деген сайын, сен кіріп атсың. Тағы бір нәрсе айтайыншы сіздерге. Менің өзімнің өмірлік қағидам. Мен өзім қаншама миллион кредит қарыздардан құтылдым да. Бірақ қалай құтылдым? Мен постепенно құтылдым. Мен сразу құтылған жоқпын. Қой, мен миллион тапқан кезімде ана қарызыма 100 000 теңге беретімін.
900 мың теңгесі мен өзімнің қайтадан біліммен жұмсайтынмын. Көрдіңіз ба? Мен 10 миллион тапқан кезде де анаған кредитіма 200 мың, 300 мың теңге беретінмін. Қалғаны мен өзім біліммен жұмсайтынмын. Қарыздан құтылуға емес, қарыздан құтылатын жолдан шығуға тырысу керек. Яғни, қалай айтсам қазір, қарыздан құтылуға тырыспа дейді, қарыздан құтылу жолды іздеуге тырыс дейді. Яғни біз не істейміз? Сіз, например, 100 мың теңге қарызыңыз бар дейік. Сіз 100 мың теңге ақша таптыңыз. Сіз не істейсіз? Бірінші очередь барасыз, ана қарызымыз, құлағым тыныш болсын, миым тыныш болсын, ана адам тыныш болсын деп 100 мың теңге қарызыңызға алып барып бересіз. Есесіне сіз не істейсіз? Еш нәрсесіз қаласыз. Сіздің жеп ішуіңізге ше, тамағыңызға, жолыңызға ше, ана тағы бір нәрсе алуға, немесе бір бизнесіңізге, еш нәрсеге сізде ақша қалмай қалады. Естесіне сіз не істейсіз? Тағы да қайтадан барып біреудің ананыкін құтылғаныңызбен басқа біреуден қарыз аласыз. Осылайдан қайтадан қарызбен кете бересіз. Сіз 100 мың теңге таптыңыз ба, лучше ана адаммен договорға отыру керек та. 10-15 мың теңгесін беру керек, қалған мына жақтағы не дейді? Мына жақтағы қалған 90 мың теңгесін сіз өзіңіздің тамағыңыз бар, бала шаған расходы бар, өзіңізге міндетті түрде доход алып келетін нәрсе, либо біліміңіз, либо істеп жатқан бизнесіңізге обязательно ақша салуыңыз керексіз. Ол жақтан сіз 200 мың теңге алдыңыз ба, сіз обязательно қараңыз, 100 мың теңге ма, 100 мың теңгені 10 мың теңгесін қарызға бересіз, 90 мың теңгенің 40 мың теңгесі расход, анау-мынауға кетеді, 50 мың теңгесін сіз қайтадан сол сізге тағы да 100 мың теңге алып келетін білімге немесе бизнеске салып отыру керексіз. Ал ана нәрсенің барлығын қарызға жауып тастауға асықпаңыз. Осыны көп адамдар осы жерде шатасады. Бір қарап алайыншы сіздерді. Алматы офлайн мастер-класс қашан болады дейді. Скоро жасаймын. Бір прананы күнде жасай беруге бола ма, әртүрлі бола ма? Бір прана ғой сол. Детский травмадан емделуге бола ма? Я болады. Оқығаннан кейін көріпкел сияқты бола ма адам? Жоқ. Дұрыс айтасыз. Қараңыз. Оқығаннан кейін көріпкел сияқты болады ма деген нәрсеге мен жауап берейін сіздерге. Мен камерам ужасно отырған сияқты, да, пешмандай болып тұршы. Десеңе тарқырап кеттім ғой. Так. Оқығаннан кейін көріпкел сияқты бола ма деген адамдарға қараңыздар, былай айтамын сіздерге. Менің алдыма келген адам қалай сөйлеп жатыр, соның сөзіне қарап, сіз оның қандай екенін білесіз. Уже ұзақтан ана адамды тани бересіз. Ол егерде даже сөйлеп атқан сөзі, жаңағыдай мен ақ көңілмін деп жатыр, сізге түсіндіріп кеттім ғой. Мен өте ақ көңілмін, адамдардың көңіліне көп қараймын десе, все, уже ол не деген сөз? Значит, ол ұялшақ деген сөз. Значит, ол не деген сөз? Әр нәрсені бір оқып, сол оқыған нәрсесінен бір жұмыс шығара алмай, жұмысқа кіре алмай жүрген адам деген сөз. Осы мен оған не деп айтам? Өстіп айтам. Жаңағыдай жұмысыңыз болмай жүрма деген сияқты да. Көбінде жаңа ұят болады дегеннен қорқасыз ба деп осылармен айтуы мүмкін да, как көріпкел. Я, мен сондаймын дейді да, көрдіңіз ба? Жүректікін айтайықшы, мысалы үшінге, өкперенше, ол айтады. Мен өкпелейім, немесе мен ренжейім, немесе ол айтады былай деп. Мен тез шаршап қалам. Короче, былай келеді маған, өкпеледім, ренжідім деп келуі мүмкін. Мен оған не айтам? Сіз тез шаршайсыз, жата бересіз, еш нәрсеге зауқыңыз жоқ, энергияңыз жоқ, бір нәрсе болса ұрсып айқайлап шығасыз, таңертең тұрғыңыз келмейді, бір істертеңге қалдырасыз, осындай ма дегенде ана я дейді. Потому что ана каждый сөзге қарап, дальше ар жағында қай чакрасы жабық тұр, қай чакрасымен қалай жұмыс жасау керек, соның бәрін білуге болады. Бұл жерде сен мен көріп 100% көріпкел болып тұрған жоқсың. Бұл білім.
бұл ғылым арқылы сен ана адамның дальше ішіндегі болып жатқанын сіз сезіп көре аласыз. Түсіндіре алдым ғой, да? Так, добрый вечер дейді. Күшті түсіндіресіз дейді, рахмет. Әсел Асқар, терапия алды ма сізден дейді. Қорқыныш дейді, дұрыс айтасыз. Фототерапия қанша дейді, 30 000. Фототерапия ашылады ма, скидка жоқ. Айдың бір уақытында ғана ашам, өзі 2 айда бір рет, ол ашылды кеше жақында, уже болмайды енді. Сабақ жайлы айтып беріңізші дейді. Постоянно усталость, апатия. Сізді көрсем қуанам дейді. Ақтөбеде кім бар, прана жасайтын дейді. Шәкірттерім бар. Жүрегі асыратын адам туралы айтып бастап едіңіз. Жүрегі. Не айтып, ұмытып қалдым. Мен Әсел Асқардан келдім, өте қуаныштым. Сізден сабақ алдым, офлайн сол кешеде ұшып жүрдім дейді. Өте қуаныштым, Ләззат ханым. Фототерапия бар ма дейді, я. Фототерапия 30 000 теңге тұрады. У меня нет энергии ни на что дейді. Сіз просто терапия алыңызшы, энергияңыз қалай көтерілетінін білмей қаласыз. Сізден сабақ алдым, не істеу керек? Қалай Динара ханым, қандай миссия дейді. ФПР деген ол басқа терапия, ол терапияға мен жоқпын. Ол гипнозбен де жасауы мүмкін, трансқа да түсіру мүмкін. Поэтому ондай терапияға мен жоқпын. Адамдар неге дірілдейді? Тело реакция жібереді. Потому что телода қаншама блоктар бар, поэтому тело реакция жібереді. Ақша каналына қай май жағамыз? Ақша каналына қай майды жағамыз? Ақша каналына 3-ші майды жағасыз. Сыртында 3-ші чакра деп тұрады. Менде сонда ұят болады, отказ бере алмайым. Потому что сіз ұят болады деп өз өміріңізді сүрмейсіз, біреудің өміріне қарайсыз. Өз өміріңіз соңғы орынға қалып қалады. Белім айналып жүр дейді. Беліңіз ол сізде 1-ші чакра. Менге чакра анализ қылып берді, спасибо дейді. Марифат, өте қуаныштымын. Майды жаға берсек ашылады ма дейді, я. Әке қайтыс болса, ничего страшного. Техникалар бар ғой, қайтыс болғанда да жасай беретін. Жақсы көремін сұлу қыз сізді дейді. Зинахана кім? Зинехана Батаба ма? Қалай? Сіздің есіміңіз кім? Постоянно жазып отырасыз. Рахмет, өте көп рахмет сізге. Сыйлаймын сізді. Постоянно жылы сөздер жазып отырасыз ғой. Өксік өсек айтатындар байып жатыр ғой дейді. Қаяқта байып жатыр, кім байып жатыр? Айтыңызшы. Марттың денежный маникюр цветі ақ. Кредитке кіретіндер грамот жоқтар, и так ақшалар жоқ адамдар дейді. Енді дұрыс қой, енді олар еріккеннен кіріп отқан жоқ қой. Жамандағаннан мақтағанды привычкаға айландыру керек. Вот техника дейді. Я оны көбісі түсіне бермейді ғой. Сосын көп адамдар қызғанышпен қуанышты шатастырып алады. Көп адамдар қуанамын деп ойлайды да, на самом деле іштерінде қызғаныштар ашылып кетеді. Қызғаныш бар жерде сенің жолың байланады. Болды. Көреалмаушылық қой ол просто. Сол қызғанышпен қуанышты шатастырып алмау керек. И қызығушылықты шатастырып алмау керек қызғанышпен. Қалай тәубеге келу керек? Бұлай тәубеге келеміз. Сразу. Осознанность келеді. Мен не үшін? Менде не үшін андай болып жатыр? Неге мен сразу осы бір нәрсеге минусқа кіріп жатырмын? Сразу ойлаймыз. Жауабы келеді. Мына жаққа сізге инсайт сразу жауап келеді. Все, қабылдадым. Болды, қабылдадым. Бұдан кейін мен өсек айтпаймын.
біреуді жамандамаймын деп тәубемізге келген кезінде ғана осы менен қандай шығындар шығып жатқан болса барлығын қайырлы түрде өзіме келтіре көрші Аллахым деп қайырлысын сұраймыз. Так, менде бұрын жұмысым дұрыс шықпады, клиентім ренжіп кетті, хадия садақа азанда беріп күшті настроениемен келгем дейді. Бүгін жұмысым дұрыс шықпады, хадия садақа. Садақаға сіз андай шартпен беріп отырсыз ғой. Не надо садақаны шартпен беруге. Ондай жағдай неден болады? Мысалы үшін сіз не шаш жұмыс жасайсыз ба? Клиентім ренжіп кетті. Значит шаш жасайсыз, сол клиентіңіз ренжіп кетті сізден, не? Күшті настроениемен келгем. Ничего страшного, өйтіп андай қылып, ондай нәрселерді бүйтіп қиындатып, өмірді қиындатып жүрудің қажеті жоқ. Мына жерде қараңыз, сіз шаш жасайсыз. Менің ойлауымша да хейр стилист деп тұр да, Гүлбағым. Жұмысым дұрыс шықпады, клиент ренжіп кетті. Хорошо, сіз прическасын жасап бердіңіз, клиентіңіз дұрыс ренжіп кетті. Хотя сіз азында садақа беріп шықтыңыз. Хотя настроением бар. И сіз кімге шарт қойып тұрсыз? Аллаға шарт қойып тұрсыз ғой. Құдай, мен бүгін күшті настроениемен шықтым ғой. Еще мен саған садақа беріп шықтым ғой. Неге сен бүгінгі күнде ана клиенттің настроениесін құртасың? Неге мен жасап атқан ісім күшті болмады деп тұрсыз ғой. Мына жағыңызды сіздің дұрыстау керек. Ойлауыңызды, мынаның барлығын дұрыстау керек сізге. Шын айтам. Например, мен де айтам да. Мен өткенде бір подкаст түсіретін кезімде, жарайды, бір туған күн бітейікші, салонға бардым. Настроением күшті. И не істеймін? Мен шашым прическасын құртып тастады. Мен ана жерде жыладым. Реально жыладым, потому что мен туған күнім, мен уақытым аз, шашымды құртып тастады. Шашымды қайтып бұзыңдар дедім. Қайтып бұзды, қайтып істеді. Оған кім кінәлі? Либо мен шашым оған кінәлі, потому что сирек, либо ана мастер сол көрсеткен нәрсемді жасай алмайды, сол кінәлі деген сияқты ғой. Бұл жерде ешкім кінәлі емес. Қалай бар сол ситуацияны сол жерде қабылдауымыз керек болды. И одан осознанность келеді. Например, мен макияжым тоже бір жерге барғанда ұнамайды маған жасағаны. И поэтому маған уже о нәрсе маған тиді, сабақ алдым. Мен оны қайта-қайта жамандап отырмаймын, қайта-қайта мен барып бетімді өшірткізіп, қайтадан макияж жасатқызбаймын ғой. Мен лучше бармаймын. Одан келетін мәселе, мен өзім боянуды үйреніп аламын, болды. И потом өзім боянамын. Міне, 2 стрелкамды 2 түрлі сызып қойсын да, өзім довольнымын да. И осы 2 стрелканы мастер сызып қойсыншы, мен оған барып әңгіме айтатын едім. Оған әңгіме айтқан үшін мен ақша каналымды жауып алатын едім да, мәселе қайда жатыр? Көрдіңіздер ма? Мен шашымның прическасын қазір бармаймын салонға. Өзім істеймін. Потому что оны тоже құртып қояды, мен сосын тағы да ана жақта оларға айқайлаймын да, мен саған не үшін ақша төлеп отырмын деп. Айқайлап ұрысқаным үшін, оған ренжігенім үшін тағы ақша каналымды өзім жауып тастаймын. Поэтому үйден өзім істеп шығамын. Дайсын аман болсын деп. Дайсын жоқ кезде де өзім істедім. Потому что уже барып шаршап болған адамын да. Көрдіңіз бе, бұл жерде адам осознанностьқа келу керек. Сәлеметсіз ба, менде қолымда биоток бар, миссиям адамдарға көмектесу сияқты, балаларым өзім емдеп аламын дейді. Сізде биоток емес, сізде қасиет те бар. Тоша Серікбай. Шайме заказ берейін деп едім, кімге жазамын дейді. Менеджерға жаза беріңіздер, сіздерге сол дальше Шаймайдың менеджердің номерін береді. Сол бірге жасаймыз деп едік, бірге жасай алмай жатырмыз қыздар. Сіздерге қалай жасау керектігін айтамын. Фототерапия бір адамның суреті ғана ма? Енді не, 2 адам суреті ма? 2 адам суреті келсе, екеуіне 2 бөлек аласыз. Жүрегі ауыратын бір адам келді деп бастап жатыр едіңіз, бөліп жіберді. Вот соны есіме түсіре алмай қойдым, қазір түсірейінші кішкене.
Ухти, сізге Атырауға терапияға барып едім, босануға қорқып жүрім деп. Жаман қорықтым, босануға барғанда қалай тез босанғанды түсінбей қалдым дейді. Айттым ғой, екіқабат кісілер, босанатын адамдар, терапия алыңыздаршы депші. Қалай жеңіл босанғандарыңызды, босанғаннан кейін қалай жеңіл аяққа тұрғандарыңызды өздеріңіз сезбей қаласыздар. Ренжігіс болып кеттім. Олжан, давай ренжуді қоямыз. А то жолың, ақша каналың жабылып қалады ренжіген кезінде шы. Шаршап жүремін, энергияға еш нәрсе зауқым жоқ дейді. Шаршау тоже реніштен. Артық біз адамдарға артық не деп айтушы еді? Андай айтамыз ғой. Ойбай, не деуші еді? Шарт қоямыз. Артық шарт қоямыз оларға ше. Поэтому біз тез шаршап қаламыз. Жанахам, қайырлы түн, қалайсыз? Обучениеңіз қанша тұрады? Обучение барлығы туралы менеджерден сұрайсыздар. Саудамен айналысқым келеді, қайсысын бастасам да болмай жатыр дейді. Осы жайлы мен сіздерге күш нәрсе айтып берейінші сауда туралы. Ең алғашқында мен 4 ай продавец болып істедім. 4 ай істедім продавец болып. 4 айдың ішінде мен өте күшті сатқаным соншалықты каждый раз жаңа маған процентпен төлейтінді. И процентпен көп алатынмын да, и ақшамды солай жинайтынмын. 4 айдың ішінде мен ақшаны жинаған соншалықты өзім бөлек шығып бутик аштым. Ішіне қаншама нәрселер шығардым да. Сол кезінде ол февраль айы болатын. 2013 жыл, кажется, февраль айы болатын. И сол кезінде енді өзім бұрын соңды не саттым. Продавец болып жүргенде сол нәрселерді шығарамын ғой, соған үйренген екен. Кепка, как раз көктем келе жатыр, кепка шығардым, ремень шығардым, домашний тапочки шығардым, колготки шығардым деген сияқты да. Носкилер деген сияқты. Сонда қараңыздар, ол уже жаз келді, жазда ауыстырдық товарды, күз келді, күзде школьный сезонға товарды ауыстырдым, қыс келді, қыста Новый годтың товарын ауыстырдым, көктем келді, көктемде ауыстырдым. Осылай, осы 2019 жылға дейін 2013, 2014, 2015, 2016, 2017, 2018, 2019. 7 жыл көлемінде мен сатпаған дүнием жоқ. Портмена, сумка, шкием, пастель, даже холодильникке жабыстыратын магнит бар ғой, сондай магниттар, елка, игрушка, кепка, ремень, шапка, носки, трусы, шарф, айта берсең, мектептің формасы, айта берсең былай. Оның арасында магазинде, продуктовый магазинде де істедім. Саудада мына нәрсе сенің затың деген нәрсе, сен соған жету үшін сен қаншама опыттардан өту керексің. 2019 жылы как раз біздің базарымыз, кішкентай базар, біздің базарымыз сносқа кетті да. И біз өзіміз сонда барахолкаға баруға, енді ана барахолканы үлкен базар деп ойлаймыз, осында мышлениямыз ғой. Үлкен базар деп ойлаймыз да, өзіміздің кішкентай базарда жүреміз да. Сонда қараңыздар, ана базарымыз кететін болғаннан кейін біз барып барахолкадан уже бутик іздеп бастадық. Сосын басқа вариант жоқ та. Уже сояқтан іздеп бастап, сол жаққа немен шығамыз. Ана бұрын соңды мелочь, жаңағы ременьмен, кепкамен, шарфтармен тұрған адаммын ғой, енді шапкамен деген сияқты. Сол нәрселердің барлығын жинастырып тастап, мен жаңа киіммен шықтым, женский одеждамен 2019-да. И то 2019-да шықтым, 2020-да карантин басталды. 2020-да карантин басталды. Одан бөлек карантиннен шығып жатқан кезімде
тағы да ақшалар керек, банкрот болдым, ломбардқа алтындарымды өткіздім, қарыздандым, кредит алдым, оны жаба алмадым, табарымның қарызы болды, арендан болдық, банкрот болдым, қайтадан қарыз алып, қайтадан салдым. Осылайнан аяққа тұрдық. Сонда мен айтқым келген нәрсе, тошты қаншама жыл бүткіл нәрсені сатып жүріп, мен киімге тоқтадым 7 жылдан кейін. Киімге тоқталғаннан кейін де саудада қаншама құладым, көтерілдім, осылайнан. Егер сен сауданың тілін білсең, ол оңай адам саудада істей алмайды. Сауданың тілін білсең ғана сен саудада істей аласың да. Мынандай түсетін жерлерден спокойно шығып кете аласың. Өзің тоже самое управлять етіп отыратын минустары, плюстары болады ғой, соларды управлять етіп отыруың керексің да. Мына кезде сезон емес деп кішкене тормозыңды басып отыруың керексің. Газды басатын кезде газды басып, тормозды басатын кезде тормозды басып отыру керек адам. Вот, поэтому сауданы мынаны бастай салам, мынаны бүйте салам деген нәрсе болмайды. Аллаға шүкір, сол сауданы басқару арқасында, энергияны басқару арқасында қазіргі таңда сол 1 емес 3 бутигім бар женский киімдағы. Так, жоғары жақты бір оқып ұстайын, төмен түсіп кетті. Жаңа саудамен айналысқым келеді деген адамға айтып жатқаным ғой. Қайсысын сатсам да болмай, бастасам да болмай жатыр деген, потому что сен надан сен бастадың, құладың, нан бастайсың, құладың, нан бастайсың, құладың, бірақ саған о 6-шысында немесе 8-шісінде беріп қою мүмкін да ризық несібеңді ше. Бірақ сен соны, например, сенің ризық несібең 8-шісінде тұр. Бірақ сен 7-шіне келген кезде кет шына деп тұрып қолын сілтейсің да. Келесіне тағы бір әрекет еткеніңде уже сен ризық несібең мол болатын еді. Ал көбісі ондай нәрсеге шыдай алмайды. Рахам, саламатсыз ба де, ойбай. Так. Қарызымды қалай қайтаруға болады? Қарыз берген дұрыс па? Қарыз берген вообще дұрыс емес. Қарызға бересің ба, ішін күймейтіндей бағаны бер дейді. Потому что ол қайтпаса да, сен ішін күймеу керек та, одан сұрамауың керек. Саламатсыз ба, фототерапия алсам, жолым ашыла ма дейді. Фототерапия алып, жол ашылмақ түгілі 2 қабат болып жатқандар, машина алып жатқандар, бизнес ашып жатқандар, Аллаға шүкір жеткілікті. Ол жерде сіздің сеніміңіз бен ниетіңізге байланысты. Өзгемен емес, өзіңді өсіру керек дейді. Дұрыс айтасың, Жұлдыз. Онлайн терапия қанша дейді. Ата тек туралы айта аласыз ба дейді. Нема, Дана, осы сен алдында бір эфирда болдың, осы өзі айтылды ғой. Жігітімнен көңілім қалды, терапия алғаннан соң жылап дейді. Жылап кешірдім дейді. Кім кешірді? Сіз кешірдіңіз бе, ол кешірді ме? Рахмет, барлық сұрақтарыма жауап беріңіз, бай болыңыз дейді. Рахмет. Қойшы, кредитке кіріп кете берем дейді. Оның несін, сіздің қалауыңыз что-то бір нәрсе болып тұр ғой, кредитқа кіре беру деген ше. Бір нәрсе жетіспей жатыр да, сіз ашсыз. Сол кредитті алу арқылы сіз оны өзіңізді қанағаттандырып атсыз да, тойдырып атсыз. Бірақ сіз ашсыз. Түсінтірсіз ба? Адам рухани аш болады. Білімге аш болады. Өзін таппай жүрген кезінде аш болады адам. Представляете, фототерапия алдым, потом сразу 3 терапия 5 мыңға алдым, қуандым. Енді май мен шай ақша табылды, алғысым шексіз дейді. Ем болсын. Шай бар ма алсам дейді. Я бар. Прана жасау ол тума қасиет па дейді. Жоқ жан, прананың деген ол ілім ғой. Білім, ол энергия. Ал энергияны, ол білімді сен қалай айтсам екен? Дайсын жоқ кезде нәскимен жасап жүріп қой дейді. Прана энергия, ал біз энергияны
управлять етеміз, а оны әрбір адам управлять ете алады. Ал егер сіздің қасиетіңіз болса, ол еще нұр үстіне нұр плюс болады да. Ал қасиеті жоқ, ерекше дары жоқ адамдарда, ол даже сіз біліміңіз де болмасыншы, просто осы прананың техникаларын үйрене алсаңыз болды, оны барлық адам жасай алады. Динара ханым, өкпем ашып кетеді, бірдене уайымдама неден болады? Я уайымнан емес, андай ғой, ішіңіздегі айтылмай қалған нәрсе бар. Осознанность с опытом дейді. Я мен жақында жолдасымен заңды түрде ажырастық, біраз уақыттан бері жылау дегенді білмейтін едім. Жүрегім қатайып қалғандай. Сізден фототерапия алған соң көп жылайтын болып жүрмін дейді. Нормально ол. Эмоция шығаруға нормально, жылағыңыз келеді, жылап алсаңыз болады. Агрессия көтерілген кезінде агрессияны басамыз. Ал іш өтіп, жүрегі айнып, бас ауыр, это норма. Күтейік па онда дейді. Нені күтесіз ба, Мадина? Сіз браслетті өзіңіз оқып бересіз бе? Именной заказ беріп едім. Я, мен өзім оқып берем, басқа кім оқып береді сізге? Маған не дедіңіз, естімей қалдым дейді. Тоша, қасиетің бар дедім. Сатылып отырған шай майды зарядтап сатасыздар ма? Сатасыздар ма? Мен сатамын. Менің авторлық 7 чакраға арналған шай мен майым. Ол итакта зарядталған, барлық адамға бірдей жұмыс жасайды. Ол шай мен майды ішу арқылы үй алып жатқандар, отношенияны жақсарып жатқандар, жұмыс бастап, бизнес бастап жатқандар, даже ұйқылары тынышталып, денсаулықтары жақсы жағына өзгеріп жатқан адамдар өте көп. Дина, ақша каналы, ақша канал қалай ашуға болады? Ақша каналын ашу, жалпы өте оңай. Шынымды айтайыншы, ақша каналын ашу өте оңай. Ең оңай ақша каналын ашу, ең оңай ақша каналын жабу болды. Мен өзім как ес қабылдаған кезде сразу аяқтарым ауырғаны қойды дейді. Ухти. Тұзды суға жиі түсіп тұрған дұрыс па дейді. Өте дұрыс. Тұзды су полный, глубокий чистка болады сіздерде. Мына нәрсені айтып кетейінші сіздерге, осы тұзды су деген. Мен оқып үлгіремей жатырмын, поэтому жай оқып жатырмын сіздерде. Қараңыздар, тұзды су жалпы бізде ең бірінші аурамыз бар. Сосын мына тәніміз бар, сосын ішкі жанымыз бар, санамыз бар, ішінде тамырларымыз, яғни қанымыз бар, я? Енді бізге өтетін дуа болсын, көз болсын, сөз болсын, сиқыр болсын, бізге жасалынатын неше түрлі нәрселер, адамдардың неше түрлі қара ниетті пиғылдарының барлығы ең бірінші біздің аурамызға келеді. Ең бірінші аурамызға келеді. Ал аурамыздан, сол аурамызда сіңісу арқылы аурамызды тесіп тәнімізге өтеді. Тәнімізден қалай өтеді? Әрбір клеткаларымыздан өтеді ішіне. Тәнімізден өткен нәрсе жанымызға барады. Ал ішкі жанымызда жүріп сіңісу арқылы жанымыздан қанымызға дариды. Ал қанымыздан ол біздің ДНК бойынша, яғни ұрпағымызға кетеді. Бізге тиген қарғыс ұрпағымызға кетеді. Біз біреудің бір нәрсесін аттадық па, ол нәрсе біздің также бізге жаман нәрсе тиді ғой, ол біздің ұрпағымызға кетеді. Түсіндіңіздер ма? Яғни бізге жасалынған дуа болсын, сиқыр болсын, біреудің көзі, сөзі өткен болсын, бірінші бізді қоршайды аурамызды тесіп тәнімізге келеді, тәнімізден жанымызға өтеді, жанымыздан қанымызға сіңеді, қанымыздан ұрпағымызға кетеді. Осыдан бізде ата тектен келе жатқан қайғы, қасірет деп айтылады. Ата тектен келе жатқан қарғыс деп айтылады. Оның барлығы қазіргі тілмен айтқанда үлкен карма деп айтылады. Түсіндіре алдым ғой? Осы карманы сен по-любому хоч, не хоч өтейсің. Сол карманың арқасында қазіргі таңда бізде қаншама қиыншылықтар болып жатыр. Сенің өзіңнің кармаң бар, жаныңның кармасы бар. Сенің ата тегінен келе жатқан еще карма бар да. Бұл нәрсені біз
тазалану арқылы чисткалар жүргізу, глубокий чистка жүргізу, яғни сіз прананы алу арқылы сізде өзгерістер болады. Яғни біздің қазір ұрпақсыздық өте көп. Білесіздер, иә? Рак ауруы өте көп. Жастайынан 60-қа келіп өліп кетіп жатқандар көп. Қарап тұрсаң, оның ұрпағы барлығы 60-қа келіп өледі екен да, бір ер адамдардың. 60-тан ары қарата олар өмір сүрмейді екен. Оның барлығы ата тектен келе жатқан қарғыс. Именно тағы да ата тектен келе жатқан нәрсенің ішінде именно мама жағына мен осыны актуальныйға сап қойғаным бар. Маған қаншама адамдар келді, соларды специально түсіріп салып қойғаным бар. Актуальныйды ерінбей қарап шығыңыздар. Сонда айтады, менің мамам үлкен апамыз дейді, өзінің сауып жүрген түйесі дейді, соны теуіп, апам қанша жыл аяқтан қалды дейді, инвалид болып өліп кетті дейді. Ол апамның 2 сестренкасының біреуі также аяқтан кетіп, больницада жатып, тағы да жүре алмай қалды. Екіншісі давление болып та инсульт алып, аяқтан тағы кетті дейді. Одан тағы біреу аяқтан кетті дейді. Енді мынау маған терапияға келіп отырған қыз айтады, енді мен сол тағы да аяғым мазалап жүр дейді, көрдіңіз ба? Сонда получается үлкен әжелерінен бүйтіп ұрпақтан ұрпаққа бұл қарғыс деген нәрсе келе жатыр да. Это кармаш. Бір қыз келді, қарап отырсам дейді, мамам күйеуімен, өзінің әкесі ғой, өте бақытсыз дейді, потому что папамыз мамамызды ұрды, соқты, измена жасады, басқа қылды, бақытсыз болды, бірақ сол бірге тұрды, ажырасқан жоқ дейді. Ал мамамның сестренкасы байынан ажырасып кетті. Екінші жаңағы сестренкасы байы өліп қалды. Одан кейін сестрасының қыздары тағы да күйеуге шықпады дейді. Біреу күйеуге шықпай туып алды, тағы біреу бір нәрсе болды. Қарап тұрсақ дейді, именно мамалар жақтан келе жатқан поколение, әйел адамдардың поколениясы, ер адамдармен либо байға шықпайды, либо 2 байға шығады, либо байынан таяқ жеп үйінде отырады, либо байға тимей бала туып алады, немесе жаңағыдай байы өліп қалады. Осындай проблемалар бар да. Мына қыз жасы 45-те келіп тұрмаған. Айтады, менде жұмысым бар, әп-әдемі, машинасы бар, үйі бар, бірақ күйеуге шықпаған. Сол не үшін мен жасымда күйеуге шықпадым деп өзім зерттеп келсем, папа жақтағы қыздардың барлығында сондай, бірақ мама жақтағы қыздардың барлығында осындай күйеумен проблема. Оның барлығы также тектен келе жатқан нәрсе. Көрдіңіздер ма? Бұндай айта берсем, бұндай ситуациялар өте көп, потому что мен енді Қазақстанды аралап жүріп 30 мың адаммен жұмыс жасадым. Мен примерно айтам 30 мың, одан да көп, наверное, ше. Енді өздеріңіз ойлап көріңіздер, 2021 жылдан бері әрбір адамның проблемасын, әрбір адамның өміріндегі болып жатқан ситуацияларын естігенде, сіздердің проблемаларыңыз ішін нәрсе болып қалады. Шын айтам. Просто жалқаусыздар ше. Ой, ақша каналымда ашқым келеді, энергиямды көтерілгім келеді, бірақ ешкім әрекет етіп атқан жоқ. Кел, тазартшы, жолыңды ашшы. Ой, дінге қайшы емес па, шерік емес па? Келсейші, кішкене болсын, санаңды тазартшы, негативтан тазартшы. Сонда сол кезде результат болады ма? Пранадан болады ма? Фототерапия ол әсер етеді ма? Айтатындарыңыз осы. Өзгеруге әрекет жасап атсыңдар ма? Айналайындар ау, кішкене болсын, қазір дамыған заман, ширк, мырк, дінге қарсы, анау-мынау деген нәрсенің бәрін қойыңдар. Жалпы шын айтам сіздерге, сенің ниетің түзу ма, сенімдісің ба, жүрегіңде, сен тіліңде Алла бар ма, ешкімнің ақысын жеп атқан жоқсың ба, өзіңді өсіріп атсың ба, дамытып жатсың ба, білім алып атсың ба, болды. Сен білім алмасаң ғана, сен дамымасаң, сонда сен ұялуың керексің. Сонда сен мұсылман болға ұялуың керексің, мұсылман болғаның үшін. Сонда сен малдан қай жағың артық? Даже оның ақылы бар. Кеше инстаграмда Ая Жібектің итін көріп мен айтам, молодец деп атырмын да. Бәленбай миллиондар табат, бір емес 2 жерде иті жұмыс жасап. Потому что иттің мышлениясын өзгертіп тастағанда жұмыс жасау арқылы.
Так, кеттік. Онкологияға көмектесе аласыз ба? Қараңыздар, мен врач емеспін. Мен анаған көмектесем, мынаған көмектесем деп еш нәрсе айтпаймын. Кез келген аурудың түрі, мынау Қазақстанда болып жатқан 99 проблема, яғни оның ішінде қаншама медицина емдей алмайтын аурулар бар. Сол аурулардың барлығын емдеуге прана көмектеседі. 1000% көмектеседі, алдын алады. Именно кел сенің мына ауруыңды жазып берем, мына ауруынан айығуға гарантия берем деген нәрсе жоқ. Егер сенің сенімің бар болса, сенің ниетің түзу болса, мына ауруды жеңем, өмірді өзгертем деген нәрсең болса, момент прана саған көмектеседі. Сен титтайдай болсын, сенімің болмаса, ол саған көмектеспейді, оның бәрі зря. Қаншама осы онкологиямен ауырған адамдарға көмектесті Алланың қалауымен. Енді жаңағы мен айтайын деген вообще-то мәселе басқа еді ғой. Мына тәніміздегі жаңа тұзды айтып келе жатыр едік қой. Есіме түсіп кетті. Тәніміздегі жаңа өткен нәрсенің бәрін тұзбен қаншалықты дұрыс деп жатырсыздар ғой, тазалану. Аптасына кемі 1 рет, атақ 2 рет, 3 рет тазаланып отырыңыздар тұзды сумен. Жалпы 40 күн бойы үзбей тұзға түссеңіздер де болады. Жалпы тұз, мынау денені бұлай скраб қылып, бүйтіп просто суға жатып емес, денеңізді алып, бұлайнан скраб қылып жақсаңыздар, мына әрбір клеткадан өткен нәрсе жанға барады дедім ғой. Сол өткен клеткадағы әрбір негативный нәрсенің барлығын тазалап тастайды. Солай денеңіз жаңа нәрсені алатын болады. Доятаба өтіп, ол бітеліп қалды орындар. Түсініңіз ба? Екіншісі, тұзбен тағы да табаныңыздың астына қойып тұрып, 5 минут басып тұрыңыздар тұзды әбден құрғақ күйінше. Табандағы, денеміздегі атқаратын қаншама тамырларымыз бар, минустар бар, блоктары бар, сол бүткіл тамырымызды, ДНК-мызды тұз арқылы былай табаннан алып тастау арқылы тазалап шығады. Құрғақтай солай тұзға тұрыңыз, үстіңізді сумен, скрабпен бүткіл денеңізді шаш-маш арасын барлығын бұлай жуып тазалаңыздар. Ол өте тұзбен жуыну өте пайдалы. Денежный код беріңізші дейді. Десең, денежный қандай код берсем екен? Так, жоғары жаққа кішкене көтеріп алайын. Шаймай қолданарда сөздері бар ма арнайы или жоқ сөздер, шевресіне ететіп. Райханок, қалайсың? Ауруды ренжігенен бе? Конечно, ойбай, ең бірінші ренжтен, жүрекпен, маткіден, онкологиямен ауырасыңдар, қыздар. Ренжідің ба, бітті. Жүрекпен, маткіден, онкологиямен ауырасыңдар. Рак содан пайда болады. Бастағы шишканың барлығы сол өкпе ренжтен пайда болады. Асқазандағы язва, асқазандағы рактың барлығы сол өкпе ренж. Яғни сен адамның істеген поступкаларын қорыта алмағаннан асқазанда бізде аурулар пайда болады. Жүрек көтере алмағаннан, матқы бүйтіп тырсып-бырсып қалғаннан бізде бүткіл аурулар пайда болады. Бастан шишкалар шығып кетеді. Соның барлығы өкпе ренжтен. Өкпе реніш былай айтқанда түсініп тұрсыздар ма? Сіз әрбір адамға ренжіген сайын уды ішіп атсыз. Менің түсіндіріп жатқаным, халыққа шырылдап жүргенім осы. Айналайында ренжісті қойыңдаршы. Сендерге 1 грамм пайда алып келмейді, даже ол адамдарға пайда алып келмейді ол. Оған пайдасы да жоқ, зиян да жоқ ол адамдарға. Өздеріңе зиян, соны түсініп тұрсыңдар ма? Өздеріңе зиян. Қаншама ауруды арқалап аласыңдар, шын айтам. Өкпе ренжісті мүлдем ұмытыңды, андай пофигизм болыңыздар, пофиг болсыншы сіздерге. Өмір рахат. Bir нәрсе болды ма? Сен өзіңнен ізде. Біреу бір нәрсе жасады ма, өзіңнен ізде. Знаешь, менен кінә? Знаешь, мен что-то бір нәрсені дұрыс жасамадым деңіздер. Болды. Тағы да келесіздерді, біреу бір нәрсе істеді ма? Опана. Знаешь, мен мына жерде тағы қателік жасадым. Все, дұрыстаймыз келесіде. И осылай барлық нәрсені өзіңізден іздеп отырған кезде біреу, ой, анау бүйтті, мынау бүйтті деп адамдардан іздегенге сайын біз ренжи береміз. Сол болып атқан ситуацияға сен өзіңді қоясың, сразу сол нәрседен сабақ ал, болды. Ситуацияны полностью отпускай етеді. Кім не деп атса да.
енді бастапқыда кішкене қиын болады, бірақ барлығы нормально орнына түседі. Бүт қатайып қалған еш нәрсе жоқ. Ана өр көкіректі, сасық көкіректің барлығын жинастырып тастау керек. Біздің мына жақтағы эгомыздың барлығын жинастырып тастауымыз керек. Шын айтамын. Бізде эго көтерілген сайын сенің ақшаң да состояниең де бәрі түседі. Эгоны басқан сайын сен ақшаң да состояниең де бәрі көтеріледі. Осыны жақсылап жаттап алыңыздар. Так, мен сөйтіп кішкене қосып кететін айтатын баршы. Миссияны қалай табамыз дейді. Ойбу, Айнұр, бір ертеңгі ма эфирда шығып, сіздердің миссияларыңызды анықтап берейін, хорошо? Мен сыйлығым болсын сіздерге. Прана тегін үйретесіз бе дейді, я. Мен садақаны артық ақша берсем, шартпен беремін. Қалай шартсыз беруге болады? Жоқ, дұрыс қой. Шартпен бересің ғой. Например, мен былай істеген қыздар. Үзбей, енді 30 күн демей ақ қойыншы, потому что мен 30 күннен көп беретімін шы. Примерно сіздерге 30 күн деп айтайын. 30 күн үзбей 100 теңгеден беретімін. Потом уже жағдайым жақсарған, кішкене ақшам болып бастаған кезде, дальше 1000 теңгеден үзбей беретімін. Бір күні уже ақшам тағы да бар болу бастады. И үзбей 5000 теңгеден беретін болдым. И представляете, мен ақшам датауы болған соншалықты мен 10.000 теңгеден беретін болдым, үзбей. Рысбаланың қайырымдылығы бар, Аяука Жорабаеваның қайырымдылығы бар, я. Соларға үзбей беретін болдым. Күнде Каспийден бетіпші. И даже иногда былай істейтін болдым. Бүгін 30.000 теңге. Бүгін, например, бүгінгі күнімнің бір терапиясын ақшасын 30.000 теңгесін, немесе 20.000 теңгесін аламын да садақа берем. Ертеңгі күнімдікіне солай берем. Жалпы соны енді сіздерге айтқым келген нәрсе. Ең алғашқыда мен 1000 теңге беріп жүрген кезде, 100 теңге беріп жүрген кезде, я үзбей. Мен айтаттым, не беретін кезінде. Бүгінгі күнімнің ризық несібесін мол ете көрші Аллахым дейтінмін. Сенің разылығы үшін беріп тұрмын дейтін да, 1000 теңгені салып жүретінмін. Ертеңде дәл солай. Сол күн обязательно болады. Бірақ мен сол күн болмай қалса мен отырмаймын да. Алла, мен саған кеше 1000 теңге бүгін беріп едім ғой, неғып мен саудам болған жоқ деп бәнде бір кісі айтты ғой. Мен садақа беріп шықсам да күнім сондай болды деп. Ол жерде сен 1000 теңге берсең, саған по-любому 10.000 теңге қып келеді. Сол күні келмесе де ертеңге келеді да ол. Это реально нәрсе. Мен өзімді таппай кеттім, сандалып, бос уақытым көп болып бардақ өмірім, мен өзім шатасып жүрмін, қалай бәрін реттеп алам дейді. Аққымыз, сен лучше неге ойыңды жинақтап, терапияға келіп, терапия алшы. Миындағы артық қоқыс хаустардың информация, негативтің барлығын бит алып, орнына барлығын келтіріп, қайтып орын жауып қой керек сағаншы. Жалпы терапияда сондай болады. Артық миларда миыңыз барлығы деп демалып қалады. Потому что ана жерде артық информация сізді бүйтіп жатыр да. Ашу келгенде эмоцияны қалай басқарамыз? Ашу келгенде эмоцияны ма? Например, мен ашуым келгенде сразу сұрақ қою арқылы ғой. Өзіме сұрақ қоям болды. Сұрақ қоясыз өзіңізге. Не үшін, неге деп, маған пайдалы ма деп, неге бұлай болып жатыр деп шы. Дәлше арғата жауап келе береді. Солай сразу өзіңіз эмоцияларыңызға жауап бере аласыз. Процентке кредит алып беру дұрыс па? Вообще дұрыс емес. Ата тек жайлы айтыңызшы, сосын екінші сұрақ, ашу мен соны қалай басқарамыз дейді.
Қанша фототерапия дейді? 30 000 теңге. Павлодарға келесіз бе? Сәлем. Қанша курс алу керек қатысуға дейді? Павлодарға келмеймін, Астанаға келем. Сәлематсыз ба, қалайсыз? Онлайн фототерапия алу бағасы қанша дейді? Давайте, қыздар, бүткіл терапияға қатысты сұрақтарыңыз бар болса, мына менеджерді сақтап алыңыздар да, соған жазыңыздар, иә? Барлық сұрақтарыңызға түйді сіздерге жауап берді. Как управлять энергией дейді? Энергияны кәдімгі управлять етеміз. Это өте оңай. Энергия қалай управлять етеміз? Май алдым, қызым сөйлемейтін, жай қосып сөйлеп жүр. Бірінші ала, екінші сіз. Екінші сіздің арқаңыз дейді. Қандай күшті. Аллаға шүкір. Қандай күшті, қараңыздар. Май алдым дейді. Яғни менің шакра шайымен майымды алып, жай жаңағы қызы сөйлеп жүр дейді. Өте қуаныштымын. Основной 5-ші чакрасын жаға беріңіз. Именно сол сөйлемейтін қыздар, ЗПР, басқасы барлығына өте күшті көмектеседі бар ғой. Қандай қатты қуаныштымын сіз үшін. Өте қуаныштымын. Нан барлығын жазыңыздаршы маған, дәреке, потом сторисқа мен салып қоямын ғой. Сәлематсыз, мен барсам, қай жаққа барсам болады? Көмегім ашып тұрады, көкірегім ашып тұрады. Көмекшіге жаза қойыңыз, Алматы қаласы болса айтады ғой сізге. Так, Балнұр, мен сізді бір жерден көргенмін, даже сөйлескенмін, бірақ есіме түспей тұр дейді. Білмедім, Балнұр. Не болып жұмыс жасайсыз десең, я? Так, жұмыстан шықтым, енді отырмын. Қандай жұмыс хочу, сама не знаю. Это что может быть дейді. Нема? Енді сен не жұмыс жасайтын білмесең, біз білмедікші. Шай ішіп, майда жағып жүрмін дейді. Жүзіңіз жылы таныс дейді. Негіз өзім сондай жүзім жылы десең. Сәлем, кеш жарық дейді. Өзбекстаннан сәлем дейді. Өзбекстан, Қарақалпақстан, Қырғызстан өте көп мен оқырмандарымда, шәкірттерімде. Бел ауырады, ол неден екен, чакра қатысы бар ма дейді. Бел бірінші чакра, ол ата текке ротқа жауап береді. Яғни сізде қасиет қысып тұр деген сөз. Сәлематсыз ба, мен ұтып едім, 2 ай болып еді, менің хабарласпады. Қойш, дайреке жаза қойыңыз. Мен адамдарға, әсіресе әйел адамдарға массаж жасағым келіп тұрады, жасаңыз. Яғни әйел адамдарға көмектесу болып тұр ғой. Мен қанша адамның ішінен есіңізде қалып жауап беріп отырсыз ғой дейді. Потому что менде ол жағынан память жақсы, басқа жағынан память 0 менде. Керемет түсіндіру дейді. Память күшті сізде, машалла дейді. Түр қойыңыздаршы. Жағынан сүрінгір деп қарғаған ба дейді. Тұқымсыз қалғыр дейді еще. Жаңа айтқым келгені тұқымсыз қалғыр дейді. Неге күлдіңіздер десең, мен соңынан оқып жатырмын ондан бәрін. Онлайн бағасы қанша дейді. Кеш жарық, Динара ханым, дұрыс айтасың дейді. Дұғада болып бәрін Алладан сұрап, әрекетіңді жаса, Алла ханымды құр қалдырмайды дейді. Мен әкемнің ағаларының қыздары тұрмысқа шықпаған, сондай барлығында отырып қалған қыздар бар дейді. Көрдіңіздер ма? Ол ұрпақтан ұрпаққа келетін нәрсе. 2 фототерапия арасы қанша уақыт болу керек дейді. Бір күнде 3 рет алсаңыз да болады. Қанша жақын болса сонша жақсы. Менде осыны білмес бұрын ойнатын едім, неге екен деп дейді. Кеш жарық, Динара ханым, кешегіде жаздым ғой, өзімнің шай майымды, сіңілім мұрны қанап, 1 айдан көп болған, давлениесі көтеріліп, сол майды шайды ішіп, мұрны қанаулы, давлениесі норма болған, және абысыныммен конфликт дейді. Көрдіңіздер ма, қыздар, май мен шай давленияға өте күшті көмектеседі. Күшті көмектеседі. Динара ханым, қалайсыз, ораза қалуысын, рахмет, өзіміз қызық болды, және осы кармама деп ойладым дейді. Карма ғой ол. Менің анам қасиеті бар, бұрын адам емдеген, менде қасиет бар, өзіме балаларыма сөйлермен дем салсам жақсы болып қалады. Басқа адам емдеуге қорқам, защита қалай қоюға болады? Сіз обучениеде үйретесіз ба? Обучениеде Сымбат ханым, өзіңізге қалай защита қоюды, және ол адамды тазалағаннан кейін ол адамға қалай защита қоюды барлығын үйрететін боламын. Блин, енді көрдім дейді. Ничего страшного. Қашан басталды дейді? 10:30 басталды.
Динара ханым жөтелден қиналып кетті, маған шипа тілеп жерінші дейді. Ем болсын. Атыңызды яғмай қалдым. Атыңызды жаңа сұрап едім ғой сіздің атыңыз қайсысы деп. Ол кекіре беру адамдардың қасында отырған. Например, менде мынандай. Именно барлық уақытта мен спокойно жүре берем да. Адамдармен терапия жасап бастаймын ғой. Вот сол уақытта мен есінеймін да. Потому что еще ол бәрінде емес. Глубокий чистка болған кезінде тоқтаусыз есінеу арқылы көзден жас шығуы мүмкін да. Дәл солай сияқты кекіргенде, түшкіргенде де сондай. Смотря сіз адамдардың қасында жүргенде, значит, сізде артық энергия бар, сіз адамдарды емдейтін энергияңыз бар, содан сізде уже сіз емес энергияңыз уже ана адамдарды тазартып жатыр да, көрдіңіз ба? Өте дұрыс айтып жатқаның дейді. Не айттым десеңе, үйленбеген олға тұрмысқа шықпаған қызға не істеуге болады, жолдарын ашу керек па дейді. Әрине қаншама қыздар деген терапия алып күйеуге шығып жатыр, я. Ол жастарын айта берсек бұлай, жастар өте көп қой енді, жарайды. 30-дан асқан, 40-тан асқан, 48-52-дегі кісілер күйеуге шығып жатыр ғой. Үйленген қаншама ер балдар үйленіп жатыр. Мамалары, жаңағы әпкелері фототерапия алып, балдарым үйленді, ағам үйленді, інім үйленді дегендер өте көп. Так что олардың просто жолдары байланып тұр ғой, олар сол карма ұстап тұр, соны бір тазартып жіберсе болды. Есіне берем, көркем есімдерді айтып бастасам дейді. Менде, например, сүре айтып бастағанда сонда болады. Давайте, қыздар, сіздерге мен көмекшім жынданып жатыр екіншісі. Так, 707 ойбай, аяғымды ұрып алдым ғой. I'm sorry десең, я. 707, 787, 61, 47, Назерке, Шаймай и фототерапия. Қыздарына жүрге мен Назерке номерін қалдырдым. Аяғым жаман ұрып алдымшы. Назеркеге, Шаймайға, браслетке и фототерапияға Назеркеге жазасыздар. Обучение, Вьетнам ретрит, онлайн терапия, офлайн терапияға тек қана Асимге жазасыздар. Хорошо? Так, мен жоғары жаққа көтеріп алайын енді. Жоғары жақтан оқып келе жатыр едім ғой. Барлықтарыңызға жауап. Ойбай, не өзгеріп кетті? Барлықтарыңызға жауап беріп тастайын. Рахмет, сізге сүйектен өткізіп, шындықты айттыңыз дейді. Эгоны қалай дейді. Эго мен просто қыздар, эго өздеріңізбен күресу. Абысына алғыс айтқан, сол алғыс қалай айтқаны өзі таң қалып отыр. Жақсы жаңалықтары болып жатырған. Шаймайға алғыс айтып отыр дейді. Ой жаным, қандай күшті қуаныштымын. Шаймай деген енді сөз жоқ қой, шаймайым менің. Ол сол неден, Дубайдан, Турциядан, Мерсин қаласынан оқып келгеннен кейін арнайы таптырмайтын, бізде Қазақстанда жоқ таптырмайтын нәрселермен жұмыс жасадым. Сол үшін сол именно шайдың ішіне біздің ішкі ағзамызды емдейтін шлактардан шығаратын нәрселерге
шөптерді қосу арқылы шайды жасадым. Майды теломызға жағу арқылы емдейтін әрбір 7 чакраға 7 түрлі майды жасадым. И оның барлығы менің миссиям, мақсатым қыз келіншектерге көмектесу. Осылай просто алды, отбасымен көмектесті, әсерін берді. Көрдіңіз бе? Анау алды, сіңлісіне берді, абысына берді, и дальше солай көмектесіп жатыр да. Так что шай, май, бүткіл қалалардан алсаңыздар болады. И то доступно. Күшті эфир дейді. Сіздерге ұнағанына қуаныштымын. Ертең қаншада шығасыз дейді. Таңертең айтам. Уақытын не пландарыма қарайын. Андай ғой, шынымды айтайын, маған қазір таныстардың өзі көмекшілерім арқылы шығады, потому что менің күнім былай тұрады. Менің өзіме уақыт жоқ қазір. Сіздерден кейін макияжды снимать етіп, бетіме жабыстыратын тейптарымды жабыстырып, үйтіп барып жаңағы еще жасайтын қаншама жұмыстарым бар да. Соларды жасауым керек. Таңертең тұрасың, сосын оқудың, макияжың басқаң бар. И бірінен кейін бірі жаңағы жұмыс, обучение, пландар, командамен жұмыс, терапиялар бәрі күтіп тұрады. Поэтому таңертеңгі пландарды қазір мен көмекшілерден сұрайым. Ертеңге не екен менеджерден сұрайым. Сосын ертеңгі бос уақытымды ыңғайластырып қоятын болам. На көзіне бір нәрсе кіріп кетті деймші. Өзін өзі көтерілу бола ма дейді. Қайырымдылық айналысатын миссия неше не айтып кеттіңіздер? Фото жіберген соң так. Эфир сақтала ма дейді. Сізге келсе бола ма? Көмекшіге жазыңызды, келе қойыңыз. Сізге келсе бола ма? Фото жіберген соң запрос, конечно, запрос жіберуіңіз керек. Не қалай списалды нақты запрос керек. Миссия нешеде болады? Білмеймін. Саламатсыз, Владимир ағам, қалай істейді? Өте күштімін. Жібека. Қайырымдылықпен айналысатын ба дейді. Примерно сол айаукамен кімді айтқан кездегі айтып отқан шығар. Өзінен өзі көтерілу бола ма дейді. Норма. Дауыс көтеріліп кету сияқты. Норма, это все норма. Бірақ қазір ашпайды деді. Қашан ашылады офлайн терапия? 2 орын Алматыдан дейді. Алматыдан бізде алдын ала жазылғандар бүгін өтті. Офлайн терапия. Енді офлайн терапия қашан болатыны білмедім. Офлайн терапияға тек қана қыздар алдын ала жазыласыздар. Менің баламның да тілі кеміті бар сәрпіне дейді. Өзіңізге терапия аласыз, и шаймайды алыңызшы, балаңызға әсер етеді. Ұлы мектепте ұрыншақ болып жүр, қандай амал ұсынасыз дейді. Ұлыңызға фототерапия алыңыз. Машалла, керемет результат дейді. Саламатсыз ба? Қаймайын көбірек жағу керек. 5-тегі қаймайын дейді. 5 пен 6-ны сөйлеу үшін ба? Зайканя 5 майды жаға берсеңіз болады. Өте 5 тез сөйлеуіне мынау ойын жинақтауына көмектеседі. 6 ойын жинақтайды, ал 5 соны сөйлеп шығаруына көмектеседі. Күшті түсіндіресіз дейді. Прикиньте, менде аяқ асты сауда тоқтады, онлайнға ауысқалы бері, ол неден екен? Прикиньте, я даже не знаю десене. Қыздар, онлайнға ауысқалы бері, анау-мынау деген нәрсе жоқ. Өзіңізбен жұмыс жасаңыз, что-то неге ол онлайнға? Значит, нені дұрыс жасамадыңыз? Значит, офлайн кезде қалай жұмыс жасап едіңіз, соны онлайнға қосыңыз, болды. Тұрмыстамын, 20 жылға жуық болды, бірақ енемен еш тіл табыса алмадым дейді. Не істеңізші? Именно енеңізбен тіл табысу үшін жаңағы терапияға келіңізші. Әмпи-жәмпи болып тіл табысып кетесіз. Қайырымдылықпен айналысасыз ба дейді. Енді бүйтіп айналыспай, мен өзім беріп отырам былайынан, болды. Андай қайырымдылықтарға бармайым, өзім жаңа жетімдер үйіне неге бет беріп жүре берем. Қалаған жерде сумаға ақшаларын салып жүрем, атак былай бүйтіп ондайға жоқпын. Просто кеше бір кісі ұсыныс жасаған, сол кісінің ұсынысын қабылдағым келіп отыршы. Ухти, сіңлім, Ақтауға келгеніңізде терапия алғанда өте көп көмектесті дейді. Ну-ка, давайте айтыңыздар, қалай көмектесті? Үстіп айтпай қалады ғой, үстіпші. Өте көп көмектесті.